Қайырлы түн, қымбатты инста оқырмандарым, қалдарыңыз қалай? Тікелей эфирде Жанар Байсемес. Бүгін сіздерге уәде еткендей 22:00-де жүздесеміз дедік. Бүгін біз 2006 жылы жарық көрген Павел Лунгиннің «Остров» деген фильмін талдаймыз. Менде қонақта филолог, дінтанушы және отбасы хрестоматиясы жобасының құрастырушыларының бірі Айбек Наби болады. Қазір Абекең бізге қосылғанша, біраз осы фильм туралы айта кетейін. Дауыс жоқ дейді. Дауысым естілмей ма? Дауысым естілмесе, минус естілсе, плюс қоя салуларыңызды өтінемін. Мен бастап кетейін десем, дауыс жоқ дейді ғой. Дауысым жақсы естіле ма? Дауысым естілсе, иә деп жаза саласыздар ма? Бәріңізге көп рахмет, уақыттарыңызды бөліп, тікелей эфирге қосылып жатқандарыңызға дауыс керемет естіліп тұр дейді. Жалпы «Остров» деген фильмді не үшін алдық? Бірінші рет мен «Остров» деген фильмді жақында естідім. Менің құрбым, өзі психотерапевт, Любовь Ли деген құрбым бар, білесіздер, сол маған, мен оған «Отец Сергей» туралы айтқанмын. Лев Толстойдың шығармасы «Отец Сергей» туралы айтып жатқанда, ол «Остров» деген фильм бар, осыған ұқсас деді, соны қарап көрші деді. Сосын бір арасында көп уақыт өткен жоқ, Айбек Наби маған жазып жіберіпті, осы «Остров» деген фильмді қарап көріңіз деп. Мен енді ылғи фильмдермен бөлсем ғой, білесіздер. Сонымен ойладым, бұл тегін емес деп, сонымен «Островты» қарап көрдім, маған өте ұнады. Енді ол жерде бұл басқа сенім, басқа дін деген дүниелердің барлығын қарастырмай қояйық. Негізгісі Құдайға сену, Құдайға сыну, иә, Алладан кешірім сұрау, руханилыққа өту деген дүниелер ғой. Қазір біз бұны толық Айбек Набидің көмегімен талдаймыз. Енді осы фильм туралы айта кетейін сіздерге. Бұл Павел Лунгиннің фильмі, 2006 жылы түсірілген, өте арзан, өте аз ғана қаражатқа түсірілген екен, бірақ соған қарамастан 2 миллион доллар қаражат, одан асқан қаражат жинапты, ешкім оны күтпепті. Өте мықты бағаланды және халықаралық фестивальде ең керемет христиандық фильмдердің ішінен сондай жүлделі орын алыпты. Сондай ақ осы фильмнің басты кейіпкері Анатолий, целитель, емші, отец Анатолий деп жатыр ғой, сол Анатолийдің рөлін ойнаған Петр Мамонов ең мықты ер адамның рөлін сомдаған ең мықты актер ретінде бағаланыпты. Бұл фильмге қатысты қазір Айбек Наби қосылғанша, Абекем қосылғанша мен айта кетейін, режиссер айтқан екен, Құдайға сыйынатын жер бар ғой, сол жері бұл ең интимді момент, сол жерін түсірген кезде Петр Мамонов өзі әдеттегідей күнде қалай Алла Тағалаға жаңдай сыйыну ритуалын жасайды, тура солай жасады деп. Ол өзінің рөлін керемет алып шықты дейді. Ал Петр Мамонов бұл туралы не айтады? Осы фильмнен кейін 10 мың адамның ішінде ең құрмағанда бір адам шіркеуге барса, бұл біздің жетістігіміз, бұл біздің осы фильммен жаңдай фильмнің миссиясының орындалғаны деп айтқан екен. Жалпы Петр Мамонов туралы мен сіздерге қысқаша айта кетейін. Абекен қосылды ма бізге? Әлі қосылған жоқ, иә? Қысқаша айта кетейін, бұл актер, жалпы бұл «Остров» фильміне дейін аса адамдар оның өміріне қызығушылық білдірмеген екен. Осы фильмнен кейін оның атағы жаңағындай атағы көтеріліп, атақ даңққа ие болып, елдің барлығы оның өміріне қызығушылық танытқан. Петр Мамоновтың өзінің өмірі осы отец Анатолийдан кем емес, былайша айтқанда ол өркениетті, комфортты, атақ даңқты барлығын тастап кезінде жаңағыдай ауылға өмір сүруге кеткен екен. Әлі күнге дейін ауылда өмір сүреді және өзінің сол фильмдегі ойнаған образына сәйкес оның қазіргі өмірі де сол жаратушы емен байланыста өрбіп жатыр. Маған осы өте қатты ұнады. Былайша айтқан кезде осы фильмдегі басты рөлді сомдаған актер өркениеттен бәрінен кетіп сондай тақуалық жолға түскен екен. Өмірден мән іздеп кеткен дейді. Өмірден мән іздеп өркениеттен кеткен. Петр Николаевич Мамонов өзі бір сөзінде айтады екен, орысша айтсам,
кайфы не помогли, я опивался и обкуривался, но пустота оставалась, дейді. Енді өмірінде өте үлкен-үлкен сынақтардан өткен, бірінші отбасын құрған кезде алкоголизмге душар болып, сол ішімдіктің салдарынан отбасымен ажырасқан, өмірінде өте көп сондай өзінің айтуы бойынша азғындық әрекеттер жасаған, наркотик қабылдаған, ішімдікті де ішкен, маскүнем болған, енді бәрі жаман дүниенің бәрін жасаған. Содан жаратушы еге сыйынып, мен осыдан құтқара көр деп, бәрінен баз кешіп, сол өмірден мән іздеп кеткен адам екен. Маған өте ұнады, осы фильмнен кейін мен Петр Мамонов туралы көп іздедім, және онымен бірге түсірілген сұхбаттарды көріп шықтым, енді өте керемет. Жақын арада сіздерге де сторисқа салып қоямын, сілтемесімен сіздер де көрсеңіздер артық етпейді деп ойлаймын. Біздің әбекеміз қайда? Айбек Нәбидің парақшасын білсеңіздер, Айбек Нәбиге жазып жіберсеңіздер, біз күтіп отырмыз деп. Былай айтады да, қазір Айбек Нәби қосылғанша мен айта кетейін жаңағы. Біз нені бүгін талқылап жатырмыз? Остров деген фильмді. Көп адам әлі менің стористерімді қарамаған сияқты. Айбек Нәбиге жазып жібересіздер ма, күтіп отырмыз деп? Мүмкін болса, өтініп сұраймыз сіздерден. Тележүргізуші журналист сұрақ қояды. Сіздің өміріңізде енді түрлі әйелдер болды, соның ішінде бір әйел бізге мынадай деп айтты дейді. Петр маған келген кезде жолына қаражат болмады, сөйтіп қолындағы неке сақинасын сатып, содан маған келген деп, соны ерлікке балап отырды да, сол кезде Петр Мамонов айтады. Бұл азғындық әрекет деп айтады. Қазір міне Айбек Нәби, қазір жалғастырамыз. Қазір барлығын жалғастырамыз, сұрақтарыңызды дайындап отырыңыздар, бәріңіздің сұрақтарыңызды жауап аласыздар. Осы тікелей эфирден кейін сіздер сол фильмнің мағынасын, месседжін түсінбеген болсаңыздар, түсінесіздер деп ойлаймын. О, Әбеке, қош келдіңіз. Жақсы, қош көрдік. Сіз келгенше мына жақта фильм қашан түсірілді деген сияқты информацияларды айтып, жаңағыдай біраз жерге барып қалдық. Қалыңыз қалай, Әбеке? Жақсы, аман, шүкір. Аха. Онда бастаймыз, қымбатты инста оқырмандарым, менің студиямда деп ойыншы қонақта филолог, дінтанушы, отбасы, христоматиясы құрастырушыларының бірі Айбек Нәби, өздеріңіз білетін сары кітаптың авторларының бірі осы азамат. Ал Әбеке, қош келдіңіз. Міне, сіздің ұсынысыңыз бойынша осы киноны мен өзім көріп шықтым, содан осы талдайық дедік. Көптеген оқырмандар көрді, ой түйді, әрғайсы түрлі-түрлі пікір айтуда, біреулері мүлдем түсінбеген екен. Соны енді бүгін жақсылап бір талдап жіберсек, сөз кезегі өзіңізде. Мен жалпы осы фильм туралы айттым, және осы фильмде басты рөлді ойнаған Петр Мамонов туралы да айта кеттім. Онда сөз кезегі өзіңізде. Я мен жа, сіздің айтқаныңыз естіп, Петр Мамонов туралы. Енді бұл фильмді өзім 2006 жылы көрдім, шыққан кезде көрген. Одан кейін ондай бір қатты бір түсіне қоймадық қой, ол кезде жақсы деген сияқты. Араға 14 жыл салып па, осы кеше осы жақындағанда көріп шықтық қайтадан. Көрген кезде уже басқаша впечатление болды менде. Шынымен таң қалдым. А сөйтсе бұл Остров деген фильм негізі кітап екен ғой, бұл басында жазылған Дмитрий Орехов деген кісі жаңағыдай Остров подлинная история деп осы кітап жазылған. Осы кітаптың ішінде осы оқиғаны жазады енді. Енді білетіндер бұл өмірде болған оқиға деп айтады. Біреулері жоқ, енді ол жазушының фантазиясы деп айтады. Кейін осы жазушының кітабының негізінде жағдай өңген ба жаңағы деді режиссер осы Остров деген фильмді түсіреді. Енді көргендер бар шығар, біраз енді көрмегендер көргендерден сұрап алар деген сияқты, немесе жаңағыдай қайта көре жатар деген сияқты, біз бірден талдап кете берейік. Мен сіз көрдіңіз, мен көрдім, енді өзімізге қызық деген сияқты ғой, сондықтан өзіміз талдай береміз. Енді көрсеңіздер, ішінде бір екі символиканы тыққан негізі режиссер. Режиссер тыққан кезде жалпы Дмитрий Ореховтың өзі жаңа ғана кітаптың авторы, ол өзі символикамен сөйлеген жақсы көреді негізі. Бұл жерде көп жағдайда былай символикалар нелер бар. Енді біріншісі фильм басталған кезде ана отец Анатолий немен келе жатады ғой, қайықпен жүзіп бір жағаға жүзіп келе жатады, сосын қайығының ішінде суға толып кетеді жаңағыдай, осынша шелекпен суды алады да жаңағы негізіне төгеді ғой, жаңағы дарияға төгеді да қайтадан бір островқа қарай келе жатады ғой.
сөйтіп ана төгіп отыратыны, бұны жалпы символика деп айтады. Неге десең, жалпы адамды мына қайық сияқты дейді, өмірде жүзіп келе жатқан теңіздің бетінде. Сол адам өзі осы күнә жасап қойған кезде, сол күнәсі дейді жаңағы ана кесіп қайықтан кіріп кеткен су сияқты кеменің ішіне жаңағыдай толады да, сонымен кемені батуға айналады дейді. Сол сәтте адам кешіріңіз, сөзіңіз аузыңызда мұнда дауыс анық емес деп жазып жатыр екен, мүмкін наушникті алып тастайсыз? Әлде өз телефондарынан ба? Қымбатты оқырмандар, наушник киіп тыңдасаңыздар екен, өйткені дауыс норм деп жатыр мына жақта. Аха, кешірім сұраймын, жалғастыра беріңіз. Жақсы, алып тастадым. Енді естіліп жатыр ма дауысым? Жақсы. Енді символика дейді. Біріншісі, Отец Анатолий кино басталған кезде, енді былай мәнбет қарасаңыздар, Отец Анатолий қайықта келе жатады. Сол қайықта ескегімен есіп келе жатады, сол бір островқа бара жатады ғой. Сол кезде қайығының ішіне су кіріп кетеді толып. Соны ана шелегімен алады да суды төгіп тастап отырады ғой. Өзі қайығы өзі тесік қайық. Соны айтады, жалпы адам баласы да қайық сияқты дейді, мына суда жүзген. Қайықтың тесігінен су қалай кіріп кетсе, адамның да өмірі күнәмен былғанады деп айтады. Күнә көп былғанған кезде жаңағы қайыққа су кірсе, қайық батып кетеді ғой суға. Сол сияқты адамның да өмірі күнәға толған кезде, адам да өзі жаңағы ажалға қарай, өлімге қарай құлайды дейді ғой. Сондықтан да адам шелектен қалай суды сыртқа төгіп тастаса, сол сияқты мына күнәсін де өзі тазартып отыру керек деп айтады адам. Сөйтіп негізі сол жерде әу баста басталған кезде сол символиканы береді. Яғни әркім өзінің жаңағыдай күнәсін жаңағы дер кезінде төгіп тастап, жаңағыдай қайықты аман сақтап қалу керек деп айтады. Енді екінші символика бұл жердегі беретіні кашегарды береді, байқайсыз ба? Ең бірінші Анатолий өзі жас, өзі матрос жаңағы ана бір көмір таситын жаңағы қайық бар ғой жаңағы, сода матрос болып жүреді ғой, сол от жағып жатады жаңағы көмір тасып. Сосын екіншісінде отец Анатолий өз жасы 70-ге келіп қалады, мысалы сол кезде де кашегар болып жүреді, ол жерде де от жағып жүреді. Енді бұл жерде не үшін режиссер да жазушы да көмір деген нәрсені берді? Жалпы ана көмірге былғанып жүретін, жалпы өмір деген өзі сондай нәрсе дейді да, жаңағыдай былғанбай тұрмайсың. Жаңағы мына өмірге кіргеннен кейін үстің қалай былғанса, кашегарлардың үсті білесіз ғой, енді мысалы күйе күйе болып жүреді, көмір көмір болып жүреді, бет аузы бәрі. Сол сияқты адам да мына дүниеге келген кезде көмірге батқан сияқты үстінің бәрі былғанып қалады дейді. Енді біріншісінде матрос жаңағы үстінің бәрі күйе күйе жаңағыдай сөйтіп тұрады да, немістер келіп оны ұстап алады ғой бәрін. Немістерді сіз примерно ажал деп алыңыз дейді да, ажал деген адамға ойламаған сәтте келіп қалады дейді, тап береді дейді немістер сияқты. Ажал тап берген кезде дайындығы жоқ адам дейді жаңағыдай үсті күйе күйе ана дүниеге әбден былғанған көмірге, ана өлімнен қорқып не істерін білмей жаңа жерде жанталасады деп айтады. Екіншісінде отец Анатолий ол жерде де үсті көмір көмір, былай айтқанда дүниеге былғанып жүр, бірақ жүрегінде құдай болғандықтан да ол ештеңеден қорықпайды деп айтады. Яғни сен дүниеге кірген кезде сен міндетті түрде былғанасың бұл дүниенің несіне, көмірге былғанғаның сияқты, бірақ жүректе құдай болса адамда ешқандай қорқыныш жоқ. екіншісінде өлім келген кезде ол өлімді кәдімгі өзінің бір ажалды қорықпай жаңағы қарсы алады ғой, өзі жатып сосын барып жаңағы калимасын айтады да мысалы өліп қалады. Режиссер да жазушы да екі символиканы осы жерде бір әдемі береді. Яғни дайындығы жоқ адам бірінші Анатолийдің есімін берді деп айтады ғой, өлімге дайындығы жоқ, жаңағы қорқып мандраждап тіпті өзінің Тихон деген досын атып тастайды ғой, тіпті ана ажалдан қорыққан кезде адам барады деп айтады, тіпті өзінің жаңағыдай туған туысын досын тіпті ана өзінің өмірі үшін соларды айырбастап жіберетіндей сондай дейін барады деп айтады. Ал екіншісінде құдай тапқан кезде ол да сол бұрынғы кашегар қалпында жүр, сонда да ешқандай өзгеріс жоқ тіршілігінде өмірінде, бірақ тек қана жүрегінде құдайы бар и өлімді ешқандай қорқынышсыз қабылдады деп айтады екіншісі. Енді үшіншісі символикасы байқасаңыз бұл жерде баржа бар. Баржа деген анау бұл кемені немістер келіп жар жібереді ғой, жар жіберген кезде кеменің баржасы дейді мынандай несі ғой, бір тақтай ғой, мына кеменің бір бөлігі, соған бұл сүйеніп монастырьға келеді ғой сол жаққа, сосын кімдер келіп бұны аман сақтап алады. Бірақ арада 30 жыл өткен, 30 жыл өтсе де ана баржа шірмейді жаңағы, ана судың жағасында тұрады. Тіпті ана отец Анатолий соның ішінде көмір салып алып, ана көмірді білесіз ба, ана ойбатады ғой, иә баржа ғой, баржа деп отырған өзіндегі сынып қалған кеме, соның қалдығы келеді де монастырьдың жанына келіп тұрады ғой, соның үстіне бұлар көмір жинайды да көмірді ойып алады. Сонда отец Анатолий күнде барады да жаңағы сол жерде көмірді алып
тиіп ана монастырь жылтып отырады ғой. Енді ол жерде де режиссер да жазушы да осы символиканы береді дейді да, жаңағы адамның күнәсі істеген қылмысы ол өмір бақи жойылмайды деп айтады. Жаңағы баржа қалай монастырьдың жанында жатса 30 жыл бойына шірмей, адамның да күнәсі сол сияқты 30 жыл бойына тұрады деп айтады. Тек отец Анатолий жаңа соның үстіне көмір салып жаңа монастырьды жылтып елге қызмет етті ма, сол сияқты өзінің күнәсін жаңа күнде жаңа күрекпен жаңа тасып алып жатқан сияқты ғой, ана қазып жаңа күнәсін сөйтіп жаңа азайтып ана сөйтіп жаңағы бір күннен бір айыққан сияқты сондай нәрсені береді деп айтады. Енді бұлар символикалар фильмнің ішіндегі қысқа қысқа. Одан кейінгі бір беретін нәрсе ол отец Иов деген ана Дюжин фон еді ғой, бұрынғы біз космос сол бумерді ойнаған жаңағы ана көре алмасша бақталастар болады ғой өмірде, солардың бейнесін береді. Жалпы островты кішкене адамның өмірде болатын болсаң, бұл сондағы бір бақталас адамдардың өмірі. Ана ең алғаш кім отец жаңағы Иов кімге келеді ғой, Анатолий келе жатқан кезде бұл тұрып алып есікті жаңағы ана күйімен сол бұлғап қойған кезде анау келіп ұстайды да жағдай, мынау сіздің есігіңізді біреулер жаңағыдай кір қылып бұлғап тастапты ғой дейді ғой. Сосын Анатолий шығады, че то кімдер дейді ғой, жаңағыдай завистниктер дейді ғой, жаңағыдай көре алмаушылар бұны бұлғап тастаған көре алмаушылар деп. Негізі ана Дюжинді айтып тұрады өзін жаңағы отец Иовты, сосын келіп сүртіп жібер деген кезде ана тұрады да қағазды дейді де өзінің етегімен алды да сүріп сүріп тастайды ғой. Сосын тұрып мен қолым сүртетін зат бер деген кезде ештеңе жоқ менде дейді ғой жаңағы, қалайша дегенде ештеңе жоқ менде, бәрі ішінде көмір деп айтады. Енді ол жерде де бұның бермейтін себебі дейді да, жалпы адам өзінің көре алмастық жаңағы күншілдік бақталастық қасиет адам бойында бар дейді да жаңағы, ол жаңағы қолға жұққан күйі сияқты көрініп тұрады, бірақ адам оны өзі ғана тазалай алады деп айтады. Оны біреуге тұрып алып жаңағыдай сүртіп жіберейін үйтейін бүйтейін деген сияқты, сол үшін де бұл фильм бермей қояды. Ал өзінің жаңағы тұтқасына жағылған нені алды да ол оп оңай жаңағы илегенде жоқ, бір етегімен сүрте салды дейді да, ал ананың қолындағы нені сүртуге бермей қойды дейді. Яғни сен өзіңнің осындай мінезің бар ма, көре алмастық, оны өзің тазала дейді да жаңағы, мен саған көмектеспеймін деп айтады. Осындай нені жаңағыдай символика ретінде былай береді фильмді тұспалдасып. Енді фильмнің мәнін соңына қарай айтайын, иә, мен кішкене кішкене ішіндегі жатырмын. Барып екінші бір кейіпкер ол отец жаңа Филарет қой. Бұл отец өмірде болған адам. Мына Ореховтың кітабын жаңа Дмитрий Ореховтың Остров деген кітабын жаңа біреулер шын деп айтатын себебі мына Филарет негізі бұл өмірде болған адам. Бұны Филарет Киевский деп айтады, өзі 1929 жылы дүниеге келген жаңағы, осы қателеспесем бұл әлі тірі бұл кісі, үлкен кәдімгі не болған ғой енді, сол совет үкіметі кезіндегі ең мықты дарлардың біреуі болған. Бірақ бұл жерде бұл 29 жылы примерно ана жерде бір 50 жастағы адам ғой негізі анау түрі. Өмірде болған жаңағыдай бұл оқиға өмірде болған деп жұрттың айтатыны сол. Енді бұның бір кемшілігі бар еді дейді Филареттің. Филарет негізі өте бір ақжүрек адам негізі, бір ешқандай бір несі жоқ, анау бір бақталастық күндестік жаңағы қасиеті жоқ. Сосын Анатолийді өте жақсы көреді жаңағыдай, проказ сөйлейтіні бар ғой енді, бәрі ана бір жақсы көргеннен сөйлейді. Бір дүние қоқты адам емес, мынандай бір қатты бір жаңағыдай байлық жинайтын жаңағыдай құдайға қатты сенеді. Бірақ бір кемшілігі жаңағыдай дейді бұл ана өзі дінге кірген кезде шіркеуге адамдар өзі діннің жаңағыдай доктринасы дейміз бір әдеп несіне адамдар қатты беріліп кетеді и соған түсіп қалады да жаңағыдай құдай деген нәрсені өмірлік мақсатын жоғалтып алады. Бұның да бар несі ана тауықтың жұмыртқасын алып алады да жаңағыдай азаннан кешке дейін Иисустың суретін салып отырады ғой жаңағы әдемідеп несін істейді. Сонда символикасын айтады да жалпы ресми духовенство дейді да, енді дінді жалпы әдемілеп әспеттеп уже бітті дейді да жаңағыдай, бірақ құдай деген нәрсені жоғалтып алды. Тек қашан көрсең жаңағы дінді әдемі көйлекпен әдемі киіммен жаңағы әдемі осындай жаңағы кітаптармен әдемі жаңағы шіркеу жаңағы сондай бір нелермен ғана көрсетеді дейді да дінді, ал шынымен де діннің шынайы жаңағыдай құдай туралы нәрсені көрсетпейді дейді. И сөйтті де бір күні үй өртеніп кетіп еді дейді жаңағы, сол анау жинаған суреті де жаңағы бәрі де өртеніп кетті дейді жаңағы Филареттің. Тек қана тауы ғана қалады анау, аман сақтап қалған жоқ. Соны айт, сөйтіп жинап былай айтқанда көкірегін ештеңе жинамайды, тек қана дүние қылып бәрін жинап сурет қылып жинап еді, ақыры құдай ой қатып қалды. Сіздерде де қатып қалды ма, жоқ әлде мен көрініп тұрмын ба?
мен де қатып қалдым ба, қымбатты оқырмандар, айтып жіберсеңіздер екен. Аха. Абеке, сіз бізді естіп отырсаңыз, қатып қалды. Қатты. Мен де қатып отырмын ба? Қатып отырмын ба деген өз бір түрлі естіледі екен. Сіз мен бармын, иә? Сіз көрінесіз дейді. Абеке, сіз қатып қалдыңыз. Күшті жеріне келген кезде. Өте күшті талдау болып жатыр, иә, қымбатты оқырмандар. Шынмен өте керемет талдау болып жатыр. Жаңағы символика деген енді өте тамаша екен. Мен мүлдем ол туралы ойланбаппын. Қандай керемет талдау. Абеке, шығып қайтадан кіресіз бе әлде? Қатып тұрмыз. Мен көрініп тұрмын. А, міне болды. Қосылды. Сіз қатып қалдыңыз. Мен қатып қалдым ба? А, маған сіз көрінбей отқан сияқты. А, сіз қатып қалдыңыз. Жақсы. Аха. Енді екінші, отец Анатолийге келейік. Жалпы отец Анатолий негізі стереотиптерді бұзатын адам негізі. Қатып қалған қағиданың бәрін. Бірақ бір қызығы, бұны доктриналарды бұзатын адам болып көрсетпейді. Негізі, егер доктринаны бұзатын болса, бұл онда дін бұзушы болып шығады. Дін бұзушы деген дұрыс қой енді, ол діннің өзінің қағидалары болады жаңағыдай. Мысалы, ислам деп алатын болса, исламның өзінің 5 парызы бар деген сияқты, жаңағы 6 шарты бар жаңағы. Сол сияқты өзінің мынандай нелері болады. Егер оған біреу бұзатын болса, оны онда ол дін бұзушы болып есептеледі. Ал бірақ бұл жерде беретінде отец Анатолий негізі дінді бұзбайды. Білесіз ба, кәдімгі шоқын десе, неге шоқынады өзі, жаңағы шоқынатындай, қолындағы крестиктердің бәрін жасайды өзі. Яғни бұл дін бұзушы емес, бірақ стереотиптерді бұзады, діндегі қасаң қағидаларды. Ал бірақ доктринасын бәрін орындайды. Яғни андай еретик емес деп айтқаным ғой, обычно еретик сияқты көрсетеді ғой, иә, иконаға жаңағы табынады деген сияқты, өйтеді бүйтеді. Бірақ ана стереотиптер бұзғаны жаңағыдай, бір аяғына байпақ киіп келеді, бір аяғына жалаңаяқ киеді, үсті жуынбай келе салады деген сияқты, теріс қарап шоқынады. Иә, иә, ана кім келіп отец Иов келіп жамандайды ғой жаңағы, оның осындай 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 барлықтарын, иә, сондай стереотиптерді бұзатын адам ретінде ғана көрсетеді, болды қасаң қағиданы. Ал дін бұзушы ретінде көрсетпейді. Керісінше, бұл кәдімгі діннің нелерін бәрін ұстайды. Отец Филаретте жаңағыдай өте жақсы адам, айттым ғой жаңа, дүние қоңыз емес, жаңағы бақталас күндестік деген жоқ. Бірақ бұның отец Филареттің екі кемшілігі бар еді дейді жаңағы. Біріншісі кемшілігі, бұл бұда жанкештілік жоқ. Негізі адамды өмірге ғашық қылатын, былай құдайды табуға бір табан жақын қылатын жанкешті қасиет қой. Негізі мына діндегілердің бәрінде қазір жоғалып бара жатқан нәрсе осы жанкешті қасиет. Бәрі келеді де осы діннің өзінің комфортына кіріп алады. Мына өмірде адам қалай комфортқа үйреніп алса, ол діннің ішінде де комфорт болады жаңағыдай. Бұған да келеді де кіріп алады да жаңағы 5 уақыт жаңағы өзінің құлшылығын жасайды жаңағыдай, шарттардың бәрін орындайды, болды, ары қарай мынандай жанкешті қасиетке бармайды. Мына өзен бір сарқырап мұздай су ағып жатса таудан, жаңағы білетін шығарсыз, енді соның жанына барып мысалы біреулер аяғын тигізіп жаңа мұздай екен деп бүйтіп тұрады ғой жаңағыдай. Филарет негізі сондай адам. Ал отец Анатолий, ол мұздай су болсын, ыстық су болсын, ол сүңгіп кетеді жаңағы ішіне, сөйтеді түбінен бірақ іздеп шығатын нәрсе адам ғой енді. Бұл сондай. Енді бұның жаңағыдай қасиеті Филаретке қаһармандық жетіспеді деп айтады. Қаһармандық, жанкешті қасиет, дін үшін жаңағыдай бәрін тігіп жіберетін күрескерлік мынандай қайрат жоқ. Діннің өзінің комфортына кіріп алған адам ғой енді. Бұны мына Киркегорда сынаған кезінде, заманында, мына жалпы Еуропада дейді да жаңағы, мына шіркеу деген бәрі комфортқа үйреніп алды дейді жаңағы. Жалпы адам негізі дүниеде байығаны дұрыс дейді, бизнеспен айналысады біреу, біреу жаңағы кәсіппен айналысады, біреу мал бағады деген сияқты. Бірақ діннің атынан байитындарды түсінбеймін деп айтады, комфорт жасайтындарды ше. Негізі дін комфорт жасамау керек дейді жаңағыдай. Керісінше адамдарға, е, сен мына дүниеге байланып қалма, бұл дүние жалған деп ол соны айтып отыратын жаңағыдай уағыздап отыратын күш еді ғой дейді да жаңағы. А керісінше сол Киркегордың заманында, мысалы 19-шы ғасырда, сондағы діннің бәрі тұрып алды да жаңағы комфорт өмір жасап алды дейді да жаңағы, діннің ішінде жүріп алып, діннің ішінде жүріп алып байиды деп айтады жаңағыдай. Соны бұлар сынайды. Сондықтан да Филарет те жаңағыдай діннің арқасында өзінің комфорт жасап, жаңағы жап жарық үй, кроват, сонда жататын жаңағыдай сондай нәрсе болған ғой. Екінші кемшілігі, бұның дүниеге жүрегін бір алдыртып қойған бір несі бар дейді жаңағы, қасиеті бар еді дейді. Ол жаңағы етігі, жаңағы енді бұлар шынымен де бір нәпсіқұмар деп айта алмайсың, себебі бұлар да үйленбейді ғой. Шынымен де үйленбейді.
егер үйленіп бір қатын алып жатса, жаңа тоқал алып жатса, онда айтуға болады, мынау нәпсі құмар деп. А бұларда бұндай қасиет жоқ, шынымен де жаңағы өздерін тиіп үйленбейді Құдай үшін деп. Бірақ етігі, матрасы, мынау үстіндегі шапаны жаңағыдай, шынымен де соларды қатты жақсы көреді де жаңағы. И сол қымбат киім анау өзіне жаңағы бауыр басып қалады деп айтады. Мына кімдер? Кешіріңіз, сол эпизодында айтамын да жаңағыдай, мына етігің жақсы екен десе, ой, бұл етігім деген керемет, бұны ана біреу маған сыйлаған еді, бұл етік деген дүниеде жоқ етік деп. Біз сондай махаббатпен айтып отырады ғой, етігі туралы, жаңа матрасы туралы. Соны айтады жаңағы, мына жалпы Киркегордың айтатыны сол ғой, Киркегорд дейміз ғой біз енді. Адамның дүниедегі ең үлкен проблемасы жалпы адамзаттың дейді да, дүниеге байланып қалу деп айтады. Мына дүниеге келген кезде әйел болсын, бір зат болсын, соған байланып қалады дейді да, и байланған кезде адамда проблема басталады дейді жаңағы. Үнемі рухани дамымайтын себебі сол дейді. Мына адамның да жағдайы, жер бетіне келеді де 10 соток жер сатып алады жаңағы, сөйтеді 2 этажды коттедж соғады, сосын коттедж соғады да жаңағы оны бетонмен соғады, сосын қабырғаларын салады үлкен дейді да жаңағы, сосын бассейн соғады, бильярдный соғады залы. Сөйтіп бәрі үйін біткен кезде дейді да, сол салған үйі адамның өзіне проблема болады деп айтады. Неге деген кезде ана үйге бауыр басып қалады. Сол салынған коттеджі жаңағы үйі адамды анау өлмейтін сезімді береді деп айтады адамға. Ал негізі адам мына дүние жалған, бұл дүниеде өліп кетуі мүмкін деген сияқты сондай қауіпте жүру керек қой енді. Ал анау жаңа дүниеге кішкентай бой алдырып дүниенің бір затын ұстадың ба жаңағыдай, адам өзінің мына дүниеге қонақ екенін негізі ұмытып қалады жаңағы. Вот осыны айтады. Сондықтан да адам деген жалпы дүниеге бой алдырмау керек деп айтады. Мына Сағдидің да қиссасы осыған орай айтылады жаңағы. Баяғыда біреу Сағдиді іздеп келеді ғой, ойбай мынау жаңағы парсыда Сағди деген бар екен, өзі мықты екен деп. Сөйтіп пәленбай жер жүріп Сағдиді іздеп келіп дейді жаңағы. Сөйтсе Сағдидің үйі кішкентай лашықта тұрады екен дейді. Сосын келіп жаңағы ей кім бар деп сөйлес деп жаңағы үйдің есігіне келіп айқайлайды ғой. Сөйтсе үйден бір кішкентай қыз шық дейді. Әкең бар ма Сағди? Бұл Сағдидің үйі ма дейді. Иә, Сағдидің үйі дейді. Сағди қайда дейді? Ол базарға кеткен еді дейді жаңағы. Сосын бір кезде ана кісі тұрып айтады ғой, ойбай жаңа Сағди деп жаңағы аты жер жарады, соған жер жарғанға бола мен сонау жерден іздеп келсем немене, мына кішкентай лашықта тұрады дейді ғой жаңағы. Сол кезде кішкентай қыз тұрып айтты дейді, сіз қай жақтан келдіңіз деп. Мен сонау жаңа пәленбай жаңа жерден келдім дейді ғой. Сол келетін кезде қанша рет жаңа түнедіңіз дейді ғой жаңағы. Сол анау кісі санап тұрады да, ей сол бір 14 пе 15 күн түнеген шығармын дейді жолда. Сол түнеген жеріңізге үй соқтыңыз ба дейді ғой жаңағы. Сосын анау тұрып айтады жаңағы, қалай үй соғады, бір түнейтін жерге бола үй соға ма дейді. Десе мынау тұрып айтады ғой Сағдидің қызы, енді менің әкем де сондай ғой дейді да. Бұл жерде ол әкем ол бір ақ күн ғана қонатын жер деп есептейді, сондықтан ол қонатын жеріне ол үй соқпайды дейді ғой бұндай. Сол сияқты сол кезде анау тұрып айтты дейді ғой, Сағдидің қызы осындай, Сағдидің өзі қандай екен Құдай білсін деп қайтадан кейін айтып кетті дейді ғой. Сол сияқты адам жалпы мына дүниеге келген кезде басты проблемасы жердегі кез келген затқа бауыр басып алады дейді. Өзі адамның сондай қасиеті сондай. Негізі дін сол адамды сол қасиетінен жаңағыдай тазарту керек қой, ей сен бауыр баспа, еш нәрсеге бауыр баспа деп, соны жалпы үйрететін ол құрал ғой былай айтқанда. Ал сол діндарлардың өздері өзінің байпағына жаңағы үстіндегі киіміне шапанына бауыр басқан кезде ол проблема сол жерде басталады деп айтады, кері кету. Сол кезде әбеке, кешіріңіз, сол кезде жаңағы отец Анатолий отқа жағып тастайды ғой, сол кездегі жаңағы филареттің шырылдағаны, иә, адамның өзінің адам сол дүниені өзімен отождествлять дейді ғой, иә, сондай өзімен бірдей көріп кеткені ғой. Соны өте жақсы тамаша берген, иә, сол жерде. Естідіңіз ба? Есіме алып қайтып айтып жібересіз ба? Жаңағы сол байпағы ана матрасы, соны алып жаңа матрасын өзенге тастайды, байпағын жағып жібереді. Сол кездегі жаңағы діндар адам болса да шырылдағаны, жүгіргені, айғайлағаны, иә, сол адамның осы өмірде дүниеге, дүниені өзімен бірге, қазақшасын білмей тұрмын, орысшасы отождествлять дейді ғой, тура өзінің мына несі сияқты көріп кетеді екен ғой дүниені. Иә, өзінің зат сияқты көріп қалады дүниені. Мына философиясы сол ғой, адам дүниеге келген кезде жаңағыдай бөзір кетеді дейді ғой, сол ана дүниеге сен бір сабақ ине жіпте алып кете алмайсың деген философияны береді. Яғни сен бүкіл дүниедегі жаңағыдай сенікі емес, бұл дүниенікі. Сен Құдайдың әлеміне кеткен кезде тек бөз оранып қана кетесің деп айтады. Ана баяғыда Ғайса пайғамбар дейді ғой жаңағы, Иса пайғамбар ғой енді, өліп қалып жаңағы сонымен ана неге енді өлгеннен кейін жаны ұшып жаңа ана неге бармақ болады ғой,
жеті қат көкке. Сол өтіп баратса жа, періштілер өткізбей қалады ғой Айса пайғамбар. Сол бірақ не болды дейді ғой, пайғамбармын жағдай Құдайдың жа. Осындай. Енді шынымен де шахит болып өліп жатырмын жа, жаудың қолынан. Не үшін мен өткізбей жатсыңдар дейді ғой. Сол кезде Құдай тағала айтты дейді ғой, сенің анау неңді төс қалтаңды қарашы деп мына жерінде. Төс қалтасын қараса, бір сабақ ине жіп кетіп бара жатыр екен дейді жа. Өз ана киімі жыртылған кезде жа, көк дейтін инесі екен ғой. Ана инең кетіп бара жатыр. Дүниенің заты. Сен дүниенің затын ана дүниеге алып бара жатсың деп. Сондықтан таста деп айтты дейді ғой. Сөйтіп барып инесін тастаған кезде барып көкке қарай кетіп қалды дейді ғой. Сол сияқты адам мына дүниедегі кез келген затқа байланбау керек қой. А бұл символика мен жаңа филареттің ана дүниеге байланып қалатын бір әлсіздігін ғана көрсетіп тұр. Бұның несін ана кімді де жақсы береді. Мына баяғыда Хызыр мен Мұса пайғамбар екеуі келатыр еді дейді жаңағы. Біреуге келіп қонады ғой енді. Кетіп қонса бір байдың үйіне келіп қонады. Десе ол бай өте сараң екен дейді шығып бермей шығай бай. Сөйтіп Мұса мен жаңағы Қызырға бірде бір тамақ бермей қояды. Сосын екеуі қарды ашып әбден ана үйден шығады да сонымен бір кемпірдің үйіне барып қонады. Десе кемпір жаңағы өзінің жалғыз ешкісі бар екен, өзі аңқылдаған жан екен дейді да жалғыз ешкісін сауып сүтін беріп қолындағы соңғы нанын беріп илеп бауырсақ пісіріп бұларға әбден күтеді ғой енді. Сол екеуі есік аузынан шыққаннан кейін Қызыр пайғамбар барды да жаңағы қорасына кірді де кемпірдің, сөйтіп жалғыз ешкісін бауыздап өлтіріп тастады дейді. Ол Мұса десе қалай бұл сонша бұл кемпір жаңағыдай ағынан жарылып бізге жатсақ болып осы бізге тамағын беріп жатыр әзірлеп, сен ақ бұның несін жаңағыдай жалғыз ешкісін қойып тастадың, ана байдікінің малына індет жібермейсің ба? Бай байғұс бізге бірде бір асын берген жоқ, қора қора қой тұрса да жаңағыдай деп сөйтіп айтып еді. Сол кезде Қызыр айтты дейді ғой, бұл кемпірді негізі Құдайға жаққан қылығы бар еді дейді кемпірдің. Шынымен де Құдай бұл кемпірді жақсы көреді дейді. Құдай да шынымен де кемпір де Құдайды жақсы көреді дейді да. Бірақ кемпір мен Құдайдың екеуінің арасында тұрған бір осы ешкі бар еді дейді да жаңағыдай. Мына байғұс ана дүниеге кетейін десе сын қимайды дейді да жаңағыдай. Содан мен өліп кетсем мына ешкім қайаққа қалады деп дейді. Сол ақыры сол ешкісін өлтіріп тастадым, енді кемпірде басқа уайым жоқ дейді да. Енді ана дүниеге Құдайдың әлеміне кете береді дейді. Жанын алуға келген әзірет періште де келіп жаңағы алып кетейін десе ана ешкісін қимай екі ортада ешкі кедергі келтіріп тұратын болған ғой. Сол сияқты затта жаңағыдай адам негізі Құдайдың әлеміне қарай өтіп бір жақсы бір рухани неге барайын десе мына дүниедегі нәрселердің бәрі адамға кедергі келтіріп тұрады. Филареттің де сол нәрсе еді деп айтады. Енді жалпы бұдан кейінгі айтатын нәрсесі жалпы адам дейді да рухани деңгейге жеткен кезде дін деген ұғым негізі болмайды. Дін деген нәрсе ол жалпы адам өзі жасап алады ғой негізі. Ал адам жалпы рухани деңгейге осындай әулиелік деңгейге жеткен кезде дін деген ол категория ұғым негізі болмайды. Негізі сопылық деп жүргендері негізі жалпы адамның айтатын сопылық деген негізі осы нәрсе. Мына Шәкәрімнің өлеңдерін оқысаңыздар, Шәкәрімді бәріміз айтамыз ғой әулие ішімен ғұлама деп. Шәкәрімнің шығармаларында ислам туралы бір ауыз сөз жоқ. Тек қана Құдайға деген махаббат, иә. Құран бұл мұсылман осындай да, бірақ ислам туралы бір ауыз сөз жоқ. Мысалы Құран туралы бір екі ма бір екі қана өлеңі бар, бірақ басқа не жоқ. Бұның кәдімгі діні ақ жүрек, ождан, ар ұят деген нәрсе, үш нәрсені ұстап алады да соны айта береді. Болу керек ар ождан болу керек, ар ұят болу керек деп. Ал былай Құран туралы кіріп алып ол тәпсірлеп отырмайды бәрін. Отец Анатолий де негізі софы, былай негізі алатын болса ол да ол ішінде дін деген нәрсе жоқ. Ал отец Филарет үшін ол дін бар, шірк ию бар, қонасы бар өзінің, өзінің шәкірттері бар, айналасында киімі бар, свитасы бар деген сияқты. Ал отец Анатолий үшін тек қана Құдай ғана бар. Ал Филаретте Құдай деген нәрсе жоқ еді деп айтады да жаңағыдай. Діні ғана бар, бірақ Құдай жоқ. Анда дін жоқ, бірақ Құдай бар. Сол үшін де отец Анатолий негізі Филареттен бір саты жоғары тұрады. Сол үшін де жаңағыдай абыройлы, жұрттың бәрі соған келеді. Сосын барып жаңағы анау ненінде көріп келдік былай қасиетте дамиды жаңағы кімге Филарет. Мына Толстойды оқып отырсаңыз Толстой да сондай. Бұнда да сондай дін деген ұғым жоқ негізі. Отырып алып христиан мандын мақтап отпайды ғой, тек ақ жүрек деген нәрсені алып алады да тек несінде ождан, жауапкершілік, адамгершілік, тазалық. Иә, осы нәрселер айтады. Мына кімді кімге Лев Толстойға біздің семейден бір Рахматулла деген бір молда хат жазады бір күні. Сөйтіп хат жазады да айтады осындай, Лев Николаевич, осы сіздің негіздерді оқимын жағдайды, осы әңгімелеріңізді, шынымен де маған ұнайды ойларыңыз, пікірлеріңіз, бірақ сіз маған айтыңызшы дейді да, осы ислам дінінің кемшілігі бар ма дейді.
артықшылығы деп. Сіз осы маған бір айтып жіберсеңіз, осы хат жазып жауап берсеңіз дейді. Сонда Лев Толстой тұрады да, рахматолла жазады. Бауырым рахматолла деп жаңағы. Осындай да осындай сенің хатыңды алдым дейді. Бірақ сен бір нәрсе мен негізі діннен еш уақытта кемшілік іздемеймін дейді. И діннен артықшылықта іздемеймін дейді. Мен әр түрлі ислам болсын, христиан болсын, буддизм болсын, мен олардан ұқсастық іздеймін дейді. Себебі әр дін ол ақиқаттың бір-бір ұшпағын ұстап жүр дейді. Ол ислам ол ақиқатты өзінше көреді дейді. Христиан ол өзінше көреді дейді. Буддизм ол өзінше көреді дейді жаңағыдай. Тағы не? Иудаизм ол өзінше көреді дейді әркім. Мен солардың ішінен бәрін қараймын да, солардың ұқсастықтарын іздеймін дейді. Сөйтіп мозаика сияқты әйтеуір бір құдайдың несін жасайын дейді да жағдай. Сондықтан егер де сен де жалпы құдай үшін жағдай, құдайдың осы дидарын көремін, құдайды осы анық танимын дейтін болсаң, діннен еш уақытта сен кемшілік немесе артықшылық іздеме деп айтады. Сондықтан ұқсастық ізде дейді. Сол сияқты жалпы Толстой, Шәкәрім, отец Анатолийдің өмірін қарайтын болсаң, бәрінде бірдей өмірі. Еш уақытта жағдай адамды бөлу, дінді бөлу деген сияқты нәрсе жоқ. Бәрі де осындай рухани бір кемелдікке жетеді негізі. Мына кімнің жағдай негізі сопылық дегеннің өзі жалпы осы нәрсе ғой. Енді мен бұған кішкене несін айтам. Енді отец Анатолийдің бір несі, мына байқайсыз ба, мына неде айтады, ана үйіне бір кемпірлер нелер келген кезде өзінің жағдай әулие ретінде көрсетпейді ғой. Анатолийдің сұрап келейін дейді, ана өліп кіріп кетеді де жаңағы концерт қояды ғой, өзіне өзі сөйлейді. Иә, соны не үшін істейді? Иә, соны не үшін істейтіні, бұны жалпы сопылықта Қотрит Махамы деп айтады, немесе Қарабет деп айтады жалпы. Себебі мынау неге жеткен кезде ол өзінде әулиелердің өзінде бір проблема болады деп айтады. Енді сайтанның өзінің бір азғыратын нәрсесі ғой, бұл көңіл өсуі деп. Отец Сергейдегі сияқты, иә? Иә, көңілі өседі да, ішінмен де мен Құдайдың бір сүйген құлы екенмін, ішінмен де мен Құдай бір жақсы көреді екен, адам сондай нәрсеге кіріп алады, түсіп қалады. И түсіп қалған кезде сол жерден кетеді. Сондықтан да адам үнемі жаңағыдай мына іштен бір сыбырлайды ғой, енді нәпсі деп айтамыз біз, немесе сайтан деп айтамыз жағдай. Ей, сен шынымен де Құдайдың сүйікті құлысың, қарашы саған Құдай осындай бір керемет беріп жатыр, сен жұрттың болашағын көре аласың, сен жұртты емдеп жатсың деп мынау іштен өзі бір сыбырлап тұрады, сондай бір күш. Сол қарсы ол өзін жаңағы Қотрит сияқты көрсетеді. Ей, мен бір Қотритпін, мен бір қарабетпін жағдай, менің күнәм көп дейді де үнемі сол жағдан айта береді жаңағыдай. Ана кім келіп ана отец Иов келген кезде де маған дұға қылып қойыңызшы дегенде, ей, сен менің күнәмді білесің ғой дейді ғой жағдай. Мен адам өлтірген адам, ана өзін үнемі төмен түсіріп тұру деп айтады. Шынымен де мен сондаймын деп бір неге түсіп қалатын болса, онда ол уже кері қарай кетеді адамның несі. Мына сол Құдай төбесі нұрат дейді ғой енді адамның. Иә, әбеке, сөзіңіз аузыңызда. Осындай әулиелік дәрежеге, рухани дәрежеден көтеріліп бара жатқан кезде шынымен ақ адам баласына жаңа бәрін мақтайды, жан жақтан неше түрлі мадақтау сөздер. Сол кезде иә, мен бұл мен ғой деген кезде соның қауіптілігін айтып жіберіңізші. Мейлі ол әулие болмасын, мейлі ол қарапайым адам, сондай жан жағына көмектесіп жатыр, бәрін қолдап жатыр, дүниесін беріп жатыр, сол кезде де иә, мен ғой деген кезде бұл қаншалықты қауіпті? Енді қауіптілігі жаңағыдай ғой, адам кері қарай кетеді. Мен бұл ол жалпы әулие болмасын, ол дінге кірген ең бірінші адам өз дінге кірген кезде өзін бір Құдайдың бір сүйікті құлы сияқты көрініп қалады жағдай. Шынымен бір Құдай мен бір дейді. Оның екінші несі, бұл өзін жоғары қояды да екінші бөлек адамдардың бәрін екінші сорт адам ретінде қарай бастайды. Екінші сорт адам ретінде қараған кезде енді жаңағыдай кері қарай кетеді. Енді бұл туралы өте қиссалар жаңағы нелер өте көп келеді жалпы адамның кетуі. Енді бұл әу бастағы несін қарайтын болсаң, бұл ана Құранда жаңағы Бақара сүресінде де келеді жаңағы әлімсақ дейді ғой, ібіліске адамға сәжде еткен кезде ібіліс қасарысып тұрып қой, сол неғып сәжде етпейсің деген кезде мен адамнан артықпын деп айтады. Себебі мен оттан жаралдым деп айтады. И осы қасиеті ібілісті Құдайдың дәрігерінен қуып жіберді деп айтады ғой. Сол сияқты адам да өзін екінші біреуден артық ретінде сезінсе, ол сол ібілістің жағдай кейпін киеді дейді. Яғни Құдайдың жағдай дәрігерінен былай махаббатынан шапағатынан бәрінен махрұм қалады ғой. Сондықтан да
төмен түсіріп отыру адамға ол кәдімгідей үлкен күш негізі. Мына Яссауи бабамыз білесіз ғой, Қожа Ахмет Яссауи бабамыз. Мысалы соны оқып отыратын болсаңыз, ол кәдімгідей өзін жаңағыдай мен ең адам күнәһармын деп мысалы өзін айтып отырады жаңағы. Дүние нәпсі соны іздеген сорға алың, иттей болдым дейді, бастар жолыма кім дейді, яғни иттей болдым деп айтады да өзін. Қара басты қақ жолынан мен адастым, қайда барам, ей достарым, не қыламын деп айтады. Десе сенбе, менен де өткен болды әлемет, қылығыммен салып біттім елге әлек дейді, яғни қылығыммен жа елдің ығырын шығарым деп атыр ғой. Жүзім қара дейді, қара дейді, басып өткен ізім қара дейді, яғни өткен жолым бәрі қара дейді жаңағыдай. Яғни бір қаралықтан тұрады, қай түрінен көрін, қай түрімен көрінемін мен қара бет деп айтады. Яғни өзін қара бет сияқты сезінеді жаңағы, күнәм ауыр, бетім бар, досқа барар деген сияқты. Енді былай логикаға салып қарайтын болсаңыз, мысалы Яссауи ол заманында мысалы енді ол түркінің пірі деп айтқан, оны екінші Ахмет деп айтқан, екінші Ахмет деген сөз екінші, яғни Мұхаммед пайғамбар деген сөз ғой, енді сондай дәрежеге дейін көтерген, ол шахтардың шахы деп айтады. Яғни бүкіл шахтар болса әлемде, Иранның патшалары, солардың шахы дейді, сұлтандардың сұлтаны дейді. Сұлтан деген титул тек Шыңғысханның ұрпағына ғана берілетін болған, бұл солардың да сұлтаны, яғни сұлтандардың да сұлтаны, машайықтардың машайығы, бүкіл әулиелердің бұл жаңағыдай ұстазы деп айтылады. Атағымен бұл өзін жа қара бет, мен қотырейтпін, мен күнәһармын, жа күнәм менің өте көп деп жаңағыдай таудай күнәм деп мысалы жылап отырады. Осы не үшін айтып отыр? Логикаға алсаңыз, енді анша әулие енді сонша өзін күнәһармын деген кезде біз кім боламыз деген сияқты сондай нәрсе болу керек қой адамда. Бірақ ол өзін әдейі солай түсіріп отырады өзін. Егер түсірмейтін болса, онда сол әулиелік қасиеті болсын, жа дәрежесі болсын, ол өзіне кесірін тигізеді адамның. Адам сол жерден ұшып кетуі мүмкін деп айтады. Одан кейін барып мына сопыларды да, мына кімнің, отец Анатолийдің несі, мына оқып көріп отқан кезде маған мына нені қатты елестетті. Сіз Ақбілекті оқығансыз ба? Стендер деген не бар, сопы бар, ол да тура осы отец Анатолий сияқты еді дейді ғой жаңағыдай. Өзі қай жерге сол жер оның үйі болып есептеледі дейді. Ол көмір қорада одан ма, сол жер өзінің баспанасы сияқты болады дейді. Малы жоқ деп айтады, дүниесі жоқ былай айтқанда, дүние жинамайды дейді. Ақша берсең ақшасын алады да жұртқа таратып жібереді дейді, балаларға кәмпит алыңдар, шоколад алыңдар деген сияқты алып дейді. Сол қолында кейде бір моншағы бірдеңе жүреді дейді, тәпсісі тәспісі, біреу сұраса бере салады дейді жаңағыдай, мен ала сал деп. Бір оған бір бауыр басу деген сияқты нәрсесі жоқ деп айтады да жаңағы. Одан кейін бар өтірік айтуды, кісіні алдау деген нәрсені білмейді дейді жаңағы. Адам баласына жамандық ойламайды дейді, берсең табағын ішеді дейді, бермесең аллах хақ дейді де кетіп қалады дейді. Сосын ең қызығы ана Жүсіпбек әдемі сурет дейді ғой, кейде жұрт намаз оқып жатса дейді да жаңағыдай, ол дәрет алмастан жаңа бара салады дейді ғой, намаз оқып жатқандарға жалаң аяқ барып қатарға тұра салады дейді жаңағы. Сосын кейде намаз оқиды, кейде оқымайды дейді жаңағы, көбінесе аузын жыбырлатып жаңағыдай бір бәйт бір немесе қисса айтып отырады дейді да. Тұп ана отец Анатолийдің жаңа шіркеуге кірген кезде бәрі былай қарап құлшылық қылып жатса, ол теріс қарап құлшылық қылып тұрады ғой. Жүсіпбек айтып отқан ол да примерно осындай адам, бәрі отырып жаңағы намаз оқып жатса, ол жаңағы намазын тоқтатып қойып өлең айтып отырады дейді ғой, жаңағы сондай адам. Одан кейін барып ана біреу тұрып алып, ойбай пәленшеге көмір керек екен, жаңағы қиналып жатыр десе, 50 шақырым жерге жүріп барып жаңағы көмір әкеліп берді дейді ғой біреуге, сондай жаңағы мықты кісі еді дейді. Ең соңынан Ақбілек адасып қалған кезде ана осы Іскәндір құтқарып алады ғой Ақбілекті. Енді мен оқып жатқан кезде маған осы Іскәндір елестеді жаңағы, шынымен де отец Анатолийға өте қатты ұқсайды жаңағы іс әрекеті, қылығы. Сондықтан мен өзім ойладым, бұлар жалпы сопы бола ма, жаңағыдай әулие болам, бұларда дін жоқ екен ғой деп. Мен мысалы Толстой мен Шәкәрімнің екеуінің діні бір дейтін адаммын ғой. Одан кейін барып киноның ең высший точкасы, былай айтқанда маған өзіме қатты ұнағаны, ана балаға дұға ететін жері. Сенім ғой. Иә, маған ең қатты ұнағаны мынандай нәрсе де, енді ол жерде ана дұға қылған кезде мысалы біз бір дұға қыламыз, дұға қылғаннан кейін бізде мынандай күмән болады ғой, ай дұғам қабыл бола ма, осы қабыл болмай ма деген сияқты. Ал отец Анатолийда ондай күмән жоқ негізі. Дұға қылады, орнынан тұрады да сразу бала болды түс деп жаңағы жүр деп таяғын алып алады ғой. Ода уже жүзіндай сенімділік бар да, құдайға айтты ма уже сөзі өтеді деген нәрсе, өйткені сондай бір деңгейі бар. Ал былай қарапайым адамдарда бізде құдайға дұға қылған кезде бәрібір де андай күмән тұрады, жаңағы шынымен де дұғамыз қабыл бола ма болмай ма деген сияқты. И сол
сол солай күмәндануымыздың өзі негізі айналып келген кезде иманның былай төмендігі ғой енді. Құдайға біз былай айтқанда 100% сенбейді деген сөз ғой енді. Ал ол уже 100% былай уже бұны тұрғызады дейді да, алла баланы тұрғызып жібереді. И сол жерін мен былай өзімнің нені салыстырған кезде шынымен де ананың жағдай шынайы былай құлшылығы ешқандай күмән қылмайтыны сонысы жаңағы мықты ұнады. Мына сосын жалпы мына қиссаларда да өте келеді, осы көп келеді. Мына шынымен де сондай бір нелер дұға қылған кезде мына искренне дейді ғой жағдай, шынайы шынымен де дұғасы қабыл қылады Құдай бұлардың. Мына Шайхы Бұрқының несі бар, кезінде бір Мұсаның қауымында дейді, Мұса пайғамбардың қауымында бір кемпір бар еді дейді, жаңағы шал мен кемпір, шынымен баласы жоқ, жаңағы өздері 90-ға келді дейді. Содан екеуі тұрып тұрып күні осындай да осындай, сен құдай елшісің, жаңағы пайғамбарсың, бізге құдайға айтшы бір бала берсін дейді ғой енді, енді сенің тілегің қабыл болатын шығар деп. Сол құдай тұрып жаңағы кімге барып, Мұса тұрып тұртауына барды да құдаймен сөйлесті дейді ғой, осындай осындай кемпір мен шал бала сұрап отыр, осыларға бір бала бер деп. Сосын құдай айтты дейді, лахмул махфузда бұл екеуіне шынымен бала жазылмаған жаңағы тағдыр тақтасына, сондықтан да сен бар да жаңағы екеуіне айт, естірт, жаңағы бала бермеймін деп айт дейді. Сол Мұса барды да жаңағы екеуіне кемпір мен шалға айтты дейді ғой, енді осындай осындай құдай айтты, енді тағдыр тақтасында екеуіңе бала деген нәрсе жазылмаған, енді сондықтан ренжімеңдер деп. Ана екеуі жылап жаңағы сықтап жай, ойбай енді не істейміз деп еді. Мұса тұрып та айтты дейді ғой, негізі мына таудың арғы бетінде Шайхы Бұрқы деген негізі әулие тұрады дейді, тұрады негізі. Иә, содан барып сұраңдар, сол беріп қалатын шығар деп аналар жұбата салды дейді. Сосын барды да жаңағы кемпір мен шал жаңағы атес кімге барды дейді ғой, жаңағы Шайхы Бұрқыға. Шайхы Бұрқыға барса жаңағы ол да жаңағы атес Анатолий сияқты жаңағы таудың басында кішкентай лашық құрып қойып сол жерде жатыр екен дейді, құдайды зікір салып жаңағы господи помилуй деген сияқты жаңағы айқайлап. Қандай керемет иә, әбеке ана господи помилуй деп далаға да айдалада жүріп өзінен өзі сөйлеп, қандай жанкештілік шынымен иә, соншама жыл. Ана Шайх Бұрқа әкеме айқай салайын енді, Шайх Бұрқа келген кезде тура осы бала сияқты құдайға айтады жаңағы, сол осындай осындай бала керек еді дейді. Сосын тұрып бұл Шайх қаншау дейді жаңағы бала, осы қаншау несі жаңағыдай біреу болса болады дейді да, мен қазір құдайдан сұраймын бізде жаңағыдай қанша керек сонша ала берсеңдерші дейді. Сөйтіп құдайға айтты деді, осы кемпір мен шалға бала бер деп. Сосын құдай тұрып айтты дейді, осындай да осындай жаңағы Мұса пайғамбар сұраған сенің алдыңда дейді, сондықтан бала жоқ дейді ғой. Жаңағы бұл екеуі сөйтіп жазып Шайх Бұрқа айтты дейді, онда егер бала бермейтін болсаң онда мен сені зікір етпей қоямын дейді жаңағы, онда көресің жаңағы бәрін тоқтатамын, құлшылықты тоқтатамын, бол. Сөйтеді, ойбай жаңағы мен онда берсем берейін жаңағы қаншау деп еді жаңағыдай, он баладан бер дейді ғой жаңағы. Сосын жақсы етті жаңағы. Кейін аллардың бала босанған кезде Мұсаның көңіліне күмән кіреді ғой, сосын барып сұрады дейді жаңағы, сен қалай енді маған берген жоқсың, ана Шайх Бұрқаға бердің жаңағыдай, неге олай деген кезде айтты дейді ғой енді, ей Мұса сенің қарашы өзің дейді, сені пайғамбарлық бердім жаңағы, осы жағдай қашып жүрген жеріңнен саған осы пайғамбарлық дағыртып аса таяқ бердім қолыңа, мына патша қылып жаңағы еліңді бердім алдыңа, жаңағы әйел бердім, бала шағаң бар жаңағы, бәрі бар жаңағы. Ей бұл Шайх Бұрқада жаңағыдай менен басқа адам жоқ қой оның дейді да, ол менен айырылып қалса жаңағы онда оның жаңағы оның жағдайы өте қиын дейді. Сондықтан мен Шайх Бұрқаға жарайды деп осы жаңағы тілегін қабыл қылдым деп айтады ғой. Бұлар да сондай сияқты да, енді құдайдан басқа асы жоқ жаңағы, шайдан басқа асы жоқ, құдайдан басқа досы жоқ деген сияқты жаңағы құдайға тілегін айтқан кезде шынымен де құдай тілектерін осындай орын жібереді. Енді одан кейін так ең соңғы жағы маған несі қатты не қылған жері, адам өлетін кезде дейді да, енді естіліп жатыр ма? Иә, естіледі. Ажал жеткен кезде бұл бақиға аттанатын өзі сезіп тұрады ғой жаңағы отец Анатолий. Енді бұның былай жалпы өзінің өлетін халін сезуі жаңағы, енді сұрақ бәрінде сол ғой енді, ол қалай өзін білді дейді. Бұны ғылымда негізі сам знание деп айтады жаңағыдай, адам өзінің өмірін қалай контроль жасайтын болса жаңағы төбесінен бір қарап тұрған сияқты, ол өзінің өлетін сәтінде сондай контроль ұстай алады деп айтады. Бұндай нелерді енді былай дін ғылымында әулие сипатты адамдар деп айтады, шынымен де шынымен бір сондай бір сипатты.
бірақ ғылымдағы атауы самоосознание деп айтады, яғни жаңағы бақылауда ұстап тұра алады, жаңағы өзінің іс әрекетін, сөйлейтін сөзінің бәрін жағдай бақылауда ұстап тұратын адамды, осыларды әулие сипатты адам деп айтады. Енді отец Анатолийда енді бір қызығы, бұл шынымен де өзін жаңағы контрольда ұстай алатын адам, тамақтан тыйылады, шынымен де құдайға құлшылық етеді, бес не жаңағы жанкештілік қасиеті бәрі бар, және өлетін күнін де біліп отыр өзінің. Бірақ енді өлейін десе, бір қызығы жаңағыдай, құдай күнәсін кешкен жоқ, бұл кешпегенін, күнәсінің кешірілмегенін сезіп отыр. И содан жа өмірінің соңында ғана көрсеңіз, ана бір қипалақта бір көңілге түсіп отырады ғой жаңағыдай. Бірақ білет, екі күннен кейін, үш күннен кейін өлетінін өзі сезіп отыр, бірақ өлейін десе жаңағы күнәсі кешірілмеген. Енді бұл енді былай тағдыр тақтасы несін бәрін көріп отыр ғой. Содан көңілге түсіп отқан кезде құдай тұрады, ана тихын дегенді біледі ғой, адмиралды, адмирал кетеді, сол кезде барып түсінеді, сөйтеді де ананы барып емдейді, емдейді де жазады, сөйтіп жазады да бір кезде анадан барып ойбай кешір дейді. Сосын тихын тұрады да өтірік айтады ол жерде, иә мен сені баяғыда кешіріп қойғанмын деп айтады жаңағы, бірақ кешпейді ғой енді оны шынымен де. Сол кейін барып кешеді, кешкен кезде барып оның көңілі қайтады да ол өліп қалады. Енді жалпы осы жерде бір мынандай бір момент бар, негізі көп адам байқамайтын мына біздер дейді да адамзат, мысалы адамға сен бір кесірін тигізесің жаңағы тихынды атып тастаған сияқты ғой енді қорыққаннан, бірақ күнәні құдайдан сұрайсың, обай құдай күнәмді кеш деп. Негізі адам негізі адамнан сұрау керек еді деп айтады кешірімді. Сен енді былай тигізіп тұрсың ғой негізі, ал бізде көбісі адамға кесірін тигізеді де соның өтеуін құдайдан сұрайды, обай құдай күнәмді кеше көр деп. енді осы жерде екі нәрсе бар еді дейді, бұрын адамдарда мына жоғалып кеткен, біреуі кінә деген нәрсе, екіншісі күнә деген нәрсе. Күнә құдайға, ал кінә деген нәрсе ол адамға жасалатын нәрсе. Негізі ана бұрын қазақтың билерінде болсын нелерінде болсын барлығында кінәмді кеш деп атады ғой. Кінәмді кеш деу деген адамның алдындағы өзінің борышы, ал күнә деген ол құдайдың алдында. Енді адам не үшін құдайдан күнәсін кеш деген кезде, ол негізі логически былай деп айтады, сен құдайдың енді мысалы жерге жіберген кездегі әу бастағы уәдесін айтты ғой енді, мен құдайға құлшылық қыламын бұл дүниеге, алданбаймын, парыздарымды орындайсың құдайға. енді сол уәдеңде тұра алмай қалған кезде құдайға жатып алып жаңағыдай кешіре көр деп күнәңді жаңағыдай тәубе етуіңе болады дейді. Ал кісіге тигізетін кесіріңді сен құдайдан тілеме деп айтады, сен кісіден сұра кешірімді. өйткені сен ол сен біреуге барып кесірін тигізесің, сосын құдайдан сұрасаң құдай тұрып сенің күнәңді кешіріп жіберсе, ол былай айтқан әділетсіздік қой дейді жаңағы. Адам негізі адамға кесірін тигізе ма, ол адамнан сұрау керек деп айтады. сондықтан да фильмнің соңында ол құдай, ол отец Анатолийдің күнәсін кеше салуға да болады, бірақ ол кешетін болса енді ол әділетсіздік болады шынымен де. өйткені ол адам өзі тірі ғой енді, отец Анатолий. енді ол ертең о дүниеге барған кезде ол бәрін оның жағасынан алады, сен мен кезінде атқансың деп жаңағыдай. сондықтан да ол әйтеуір құдай фазылмен соны өзінің алдына әкеледі, бетпе бет отырады, өзінің кінәсін кеш деп айтады. сол кезде істеген кінәсің ғой енді, сол сұрады да тихын тұрады да кінәңді кештің дейді жаңағы. сосын мына тұрып барып жаны жай табады. негізі адамда мына дүниеге келген кезде негізі солай кету керек деп айтады, адамдардан кешірім сұрап. қазақтар бұрын бақылдасып атады жаңағыдай, күнәмді кеш деп, жаңағы күнәсін кеш деп сұрап атады. негізі философия негізі солай еді дейді, бұрын адамдардан кешірім сұрап барып жаңағыдай о дүниеге аттанатын еді дейді. а кейін адамдардың бәрі кісіге зиянын тигізе береді, жаңағы кесірін тигізе береді, кісіні өсектей береді, жаңағыдай сыртынан жамандай береді, күндестік жаңағы несі таныта береді, бірақ соның күнәсін, жаңағы кінәсін кісіден сұрамайды, барады да құдайдан сұрап жаңағыдай как будто бір құдай соның бір күнәсін кешкен сияқты сондай немен жаңағы жүре береді деп айтады да. олай сен жүре алмайсың деп айтады. кісіге шынымен де сен бір қастық ойладың ба, сен кісіден сұрау керексің деп айтады. негізі бұл фильмнің де философиясы сол, негізі соңғысы. құдайдың да былай шамасы айтады ғой, онда фильмді аяқтап құдай кеш деген кезде бір кешіре салып жібере салынған, бірақ олай емес. ана адам алдыңа келеді, сосын барып жаңағыдай кешірім сұрайсың, сөйтіп барып кетесің жаңағыдай о дүниеге. осы жерде мынандай бір сұрақ туындайды, ал егер адам баласы сол қиянат жасаған адамнан кешірім сұрау мүмкіндігі болмаса, бұл жағдайда адам қандай әрекет жасаған дұрыс деп ойлайсыз?
мысалы қандай жағдайда, егер шынымен де өзінің қиянат жасаған адам біліп тұратын болса, ол барып шынымен кешірім сұрау керек. Енді ол адам мысалы қайтыс болып кетуі мүмкін, басқалай болып кетуі, ондай шанс болса сен Құдайдан сұрайсың. Шынымен де ол сұрауға болады. Ол шынымен де бұл тихынды өліп қалды деп ойлады ғой. Иә. Ал егер ол адам қайтыс болып кеткен жоқ, өмір сүріп жүр, бірақ та ана адам өзінің кінәсін білді сол адамның алдындағы, бірақ сол жаңағы өзі қиянат жасаған адам оны түсінбесе, қабылдамаса, міне осындай да жағдайлар болуы мүмкін ғой. Қалай ойлайсыз, Сәбеке? Ол кінәсін зиян тигізген адам ба, әлде зиян шеккен адам ба? Зиян шеккен адам ана адамның былайша айтқанда раскаяниесін қабылдамайды деп ойласа, қабылдамаса. Енді қабылдамаса ол өзінің шаруасы ғой, енді сіздің парызыңыз ол. Бірақ алдына келсе әкеңнің құнын кеш деген, ол бәрібір солай. Бұрын мына жаназа намазы бар ғой, енді адам өледі ғой, сұрайды ғой негізі қарызы бар ма деп. Сол кезде бәрі тұрып айтады, қарызы жоқ деп. Жаңағы негізі сол да осы философиядан шыққан ғой. Адамның жаңағы біреуге тигізіп осы дүниеде жасаған жаңағы күнәсі қарызы бар ма деген әңгіме ғой негізі. Бірақ бізде көбісі жаңағы дүние мүлікке байланысты айтып кетеді, жаңағы шынымен де біреудің кредиті қарызы бар ма деп. Негізі әу бастағы философиясы шынымен де мына кісінің біреуге тигізген жағдай, сөйлеген артық кеткен сөзі жаңағы, немесе тағы бірдеңесі бар ма деген философия ғой негізі, қарызы бар ма деген. Соны тұрып алып жаңағы кештіңдер ма дегеніңізді, бәрі кештік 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 деп үшірді айқайлайды ғой енді. Негізі соның бәрі осы. Негізі адам о дүниеге кетерден бұрын негізі осы дүниеде бәрімен бақылдасып қатесіне кешірім сұрап негізі сөйтіп кету керек негізі. Айыпты болса жаңағы ат шапанын беріп деген сияқты сөйтіп бәрін таратып о дүниеге кету керек негізі. Ол енді Құдай да әділетті ғой, сен біреуге зиян тигізгеннен кейін о дүниеге барған кезде сені былай айтқанда жаңағы бір кешіре салмайды, ертең беттесесің о дүние адаммен. Сосын одан зағыңнан алады жаңағыдай, шынымен маған қиянат келтірдің деп айтады мысалы. Сондықтан ол осы дүниеде бәрімен керек деп айтады. Енді бұл жердегі фильмнің соңғы не точкасы қойып отқан режиссердің несі, негізі сондай философия бұл жерде. Сен кінәң бар ма, жаңа анау кінәң сол анау баржа бар ғой жаңа тұрған, сол сияқты ол 30 жыл болса да шірмейді, ол көрініп тұра береді жаңағыдай, сен есіңе салып тұрады. Сен Құдайға 30 жыл жыласа да Анатолий Құдай оның күнәсін кешкен жоқ, сол өйткені ол неге кешеді? Ол ана тихыннан кешірім сұрау керек қой, ол соны атып тастағаны. Ана тихын келді, кешірім сұрады, болды, расчет алды да жаңағы о дүниеге кетіп қалды, жаңағы оп оңай өліммен кетті. Жалпы негізі солай философиясы фильмнің аяқталатыны. Сондықтан кісіге тигізің осы неде соны өз неңмен өтейсің деген әңгіме ғой. Құдайға сенбе дейді де ол деп. Құдай шынымен фазылымен болса ол адаммен кезіктіреді. Бірақ жаңағыдай ол адам тірі тұрып жаңағыдай былай кешірім сұрап Құдайдан бүйтіп өтіп кетемін деген әңгіме болмайды дейді да жаңағы. Иә, соны айтып жатыр. Иә, көп жағдайда адам баласы болғаннан кейін түрлі дүниені жасап жасап сосын Алладан кешірім сұраймын, намазымды оқимын, сосын күнәм кешіріледі деген сияқты дүние, сондай догма қалыптасқан ғой шынымен. Осы бізде ең адам кіреді де жаңағы біреуге кінәсін тигізеді, біреудің сыртынан сөйлейді де жаңағы құлшылық қыла саламын, сонымен жойылып кетті. Қатып қалды. Иә, өте жақсы айттыңыз әбеке. Сосын мынандай бір нәрсе, бас кезінде фильм басталған кезде жаңағы өзінің жолдасын тихынды атып тастайды ғой, сол кезде жаңағы бас кейіпкерге деген бір жек көрініш сезім қалыптасады. Иә, жек көріп тұрасың, қандай мынау бойкүйез, қандай сұмырай деген сияқты, ішінде бір жиіркенішті сезім пайда болады да. Одан кейін барып отец Анатолийға айналып, сөйтіп жанкештілігін, Құдайға деген жалбарынған күні түні сөздерін, әрекетін көрген кезде отец Анатолийді жақсы көріп кетесің да. Оның ана адам өлтіргенін де бір соншалықты бір үлкен бір қылмыс, күнә деп ойламай қаласың да. Отец Анатолийдің әрбір андай сөзіне сондай бір өте бір махаббатпен қарайсың да. Осы жердегі сіз өзіңіз білесіз, ана Франклдың ұстазы Шеллер айтқан бір дүние бар ғой, адам кінәлі болады, өзінің жазасын мойындаған кезде айналадағы адамдар оны жаңағыдай қабылдайды деген сияқты. Мен кішкене дұрыс жеткізе алмай тұрмын, түсіндіңіз? Түсінікті айта алдым ба? Иә, түсінікті болды. Иә, Шеллердің айтқан несі ғой. Иә, дұрыс.
одан кейін барып ана бір жері маған қатты бір әсер етті. Ондай да бұл символика негізі. Ана бір кемпір келіп айтады ғой, осында осында күйеуіме дұға алып қойшы дейді ғой. Сол тұрып ана бөлмеге кіріп кетті, сөйлесіп сосын барып жаңағыдай өлген адамға дұға қылмаймыз дейді ғой жаңа. Сен күйеуің тірі, Францияда жатыр, өлейін деп жатыр дейді ғой, соған бар дейді ғой. А кемпір тұрып айтады анау, ойбай жа, мен қалай барамын дейді ғой жаңағы, менің малым бар, үйім бар, анау шошқам бар дейді ғой жаңа торайым. Күйеуіңді жақсы көресің ба? Иә, жақсы көреді дейді да, жақсы көрсек бәрін сат та бар, құры дейді ғой жа, неге қуып жібереді ғой. Жалпы бұл жердегі әңгімесі сондай ғой, адам негізі Құдайды жақсы көремін, жағдай Құдайға ұмтыламын, Құдайды ізденемін деп айтады да, бірақ соңына келген кезде ана Францияға баруға жаңағыдай шама жетпей қалады да ананың несі, қаһармандық несі жетпей қалады жанкештілігі. Ойбай жа, торайым бар еді, үйім бар еді, мамам бар еді, мынауым бар еді деп адам жаңағыдай сылтауратып кетеді. Енді ол жерде де осы нені идеяны негізі қыстырып кетеді әдемілеп бұл. Әйел дейсің де береді, бірақ шынымен де адам сүйгені үшін енді ғашығы деп біз Құдайды аламыз ғой енді. Адам шынымен де Құдайға ғашық болса, ол мына дүниедегі бірде бір затты жаңағыдай иленбей бірден кету керек қой. Әйел сияқты қолмау керек те енді. Сондай бір ненде сол жерде бір әдемі тығып жіберген негізі идея енді. Аха. Жалпы талдау болды ғой, иә? Меніңше болды, тағы да білмеймін енді. Аха. Мында мынандай Тихонның қызы, барлығын қатты қызықтырып жатқаны Тихонның қызы және оның оған жаңа отец Анатолийдің айтатыны "Я знаю их" деп ана бесы дейді ғой. Сол туралы өте көп мында жазылып жатыр екен, соған байланысты айта кетсеңіз. Енді оның айтатын несі бар, енді ол кәдімгі обычный нәрсе ғой. Ондай адам жынғаққан кезде ол сондай нәрсе болады, сосын оның жынды емдейтін адамдары болады жаңағыдай. Емдейді. Мен мысалы жынғаққан адам талай рет өзім көрдім, ол Тихонның қызы. Сондықтан енді мысалы біреулер ондай көрген жоқ қой көп, қалай емделгенін несін, сондықтан оларға қызық болуы мүмкін. А мен өмірде былай жынғаққан адамды былай көрдім жаңағы, сосын оны емдейтін адамдарды да көрдім, қалай емдейтінін де көрдім оны. Сондықтан маған ол жерлер бір қатты қызық болған жоқ негізі. Шынымен де солай, адам ішіне жын кіріп кеткен кезде сондай жын сияқты жүреді жаңағы. Е, оның кәдімгі өзінің емдейтін молдасы бар. Шынымен де мынандай Құдай Құранның дұғаларын немесе христиандық жаңағыдай осындай бір дұғалар айтқан кезде адам искренне дейді ғой, шынайы. Шынымен де жындар мысалы жоқ болып кетеді жаңағыдай, олмен күреседі біреулер. Сондықтан бір қатты бір не жоқ, бір ол жерде бір философия жоқ дегенім ғой. Негізі философия негізі анау Тихонның келуі ғой негізі. Келіп соның өзі аузынан күнәсін жаңағыдай өтеуі негізі. Сондықтан мен қызына байланысты бір нені көрген жоқ, мен ондай адамдар өте көп қой өмірде жынғақ кеткен. Мен талайын көрдім өзім, сондықтан бір қатты бір әсер алмадым деймін да ол жерінен. Шынымен де сөйтіп келеді анау тауық болып шақырады біреулер, сиыр болып мөңірейді, жаңағы түрлі түрлі ондай нелері бар. Негізі бүкіл фильмнің ішінде қандай керемет мықты ойды, философияны кіргізіп жіберген деймін да, жаңа сіз айтқан символикалардан бастап. Иә, символика кіргізген. Бұны бірінші шеберлігі жаңа Дмитрий Орехов деген ғой, сол кітабында негізі осылардың бәрін әдемі кіргізген негізі. Сосын бұл режиссер киноны дәлме дәл берген. Жалпы киноны ана кітапты киноға айналдырған кезде негізі көбісі былай режиссерлар бере алмайды ғой. Режиссер негізі мықтылығы анау кітапты 99% беруі ғой негізі. Соны егер дәл бере алса негізі ол режиссер мықты деп мақталады негізі. Кітаптан ауытқып кететін болса онда ол режиссердің әлсіздігі негізі, точно дәл бере алмаған. Ал бұл шынымен де кітаптағы нені оқиғаның бәрін дәлме дәл береді ғой, өте әдемі. Сосын екінші фильм ана Мастер и Маргарита, мен де оны сізге айттым ғой, өте жақсы көретінім. Режиссер кітаптағы оқиғаны 99% дәл берген. Кино десе екеуі де бірдей. Сондықтан да сондай өзі нелер болады, мықты режиссерлар болады дәл беретін. Енді анау Мамонттың өзі, енді жаңа айттыңыз ғой енді алдында да, шынымен де рок болған, өзі роктың музыканы білесіз ғой енді, деп гитара тұрады, ана өлең айтып тұрғанын көрсеңіз, ана группа Звуки Му деген, шынымен ана түріне қарап күле бересің ана тұрған тұрысына ше, гитара айтып тұрған, бір ешқандай бір несі жоқ сосын өзі өмірде ішкен жаңағыдай наркоманда болып, иә, вообще мен білгеннің бәрін былғын істеген ғой. Бірақ бұның өзінің ғана тыңдап отырсаңыз өмірінде бір ақ нәрсені айтады, мені осы өмірде мынандай неден алып қалған дейді да жаңағыдай, теріс жол дейміз ғой енді біз, сол теріс жолдан алып қалып
мені осындай күйге түсірген дейді да ол Мамонов өзі айтады әке шешемнің махаббаты деп айтады әкем шешемді өте қатты сол жерін тыңдадыңыз ба әкем шешемді өте қатты жақсы көретін еді дейді да и шешем де әкемді өте жақсы көретін еді иә мен жақсы адам болып шығуыма солардың әсері тиді дейді ғой аха айта беріңіз екеуінің махаббаты мені кәдімгідей маған әсер етті дейді да и мен сол екеуінің махаббатын көріп дейді шынымен де мына дүниеде жеткізе алмай жатырмын шынымен де мына дүниеде сондай бір ұлы бір нәрсе бар дейді да жаңағыдай шынайы махаббат сияқты значит бір екеуінің мынандай махаббатын бір жалғап тұрған мынандай көзге көрінбейтін сондай бір құдай туралы бір ұғым сондай нәрсе болды дейді менде сондықтан қанша рет наркоман болдым жаңағыдай темекі тарттым арақ ішіп мас болып жаттым дейді да бірақ ана әкем мен шешемнің махаббаты бір біріне деген сол мені анандай былай жібермеді дейді ғой үнемі өзіне қарай тартып тұрды дейді и сол екеуінің махаббатын көрген кезде мен шынымен де мына дүниеде шынайы и мына неден де бөлек бір нәрсе бар деп үнемі соған қарай ұмтыла бердім дейді мына кейін өзінің де мына құдайға қарай ұмтылып құдайды іздеуіне де сол нәрсе әсер етеді ғой әке шешесінің махаббаты тек қана осы нәрсе ғана мені бүйтіп ұстап қалды дейді ғой жаңағыдай әке шешемнің махаббаты ғана сол жер маған мысалы өте қызық Мамоновтың несін оқыған кезде енді шынымен де иә былай әйтеуір аман сақтап қалған деймін да сол кішкентай махаббаттың өзі бір былай крючок сияқты іліп алып тартып тартып кетіп енді ары қарай несін жаңа өзіңіз айттыңыз жаңа қаладан өзі алыста тұрады жаңа ана үйіне барып журналистер сұрақ қойып отырған кезде тұрып айтады ғой жаңағы мына өмір деген мына адамдардың бәрі компьютер алады андай алады мындай алады жаңағыдай неше түрлі жаңағы свет қояды холодильник алады бәрін алады дейді да енді бір құдайды сен свет деп алшы дейді да мына жарықты светті өшіріп тастайтын болсаң адам қандай күйде болады дейді да жаңағы жарық жоқ қап қараңғы холодильнигің істемейді жаңағы компьютерің істемейді телефоның істемейді дейді да жаңағы ештеңе істемейді сен кесіліп қаласың ғой дейді да сондықтан да құдай болмаса адам өмір сүре алмайды деп айтады құдайды сен мына қазіргі свет деп ал дейді ғой жарық жарық болмаса сен сотовыйың батарейкасы отырып қалсыншы бір күн істемей адам қандай күйге түседі жынды болып кетесіз дейді сол сияқты құдай да бір күн жаңағыдай адамға қараспай қойсыншы дейді да жаңағы адам қандай күйге түседі екен дейді да жаңағы сондықтан да құдай туралы ойланыңдар деп ана соғып отырады ғой режиссер нелерге ана журналистерге келетіндерге сондай мықты адам енді бұл фильм шыққан кезде шынымен мына кімдер духовенство дейді ғой жаңағы ресейдегі олар қарсы шыққан жаңағыдай фильмді түсінбеген сен жаңағыдай мына нені монастырьді төмен түсіріп көрсетіп жатрсың жаңағыдай шіркеуді молдаларды мазақ еттің жаңағы нелерді шіркеу қызметкерлерін мазақ еттің поптарды осындай осындай деп шынымен де қарсы неғылған біраз әңгіме айтқан бірақ бұны мына 2012 жылы мына кім деген өзі бұлардың өздері нелері бар ғой мындай мүфти деген сияқты діндердің несі бар ғой жаңағы патриарх ма шатасып кетемін өзім Алексей ма біреуі тұрып бұлардың бәрін шақырып бұларға не береді награждение береді жаңағы медаль береді сосын рахмет айтады бәрін отырғызып қойып жаңағы сөйтіп соны айтқаннан кейін барып жаңағы діндегілердің бәрі бұларды жаңағы басқа көзқараспен қарай бастады дейді ғой бірақ бір қызығы сол ана награждениеге Мамонов бармай қояды өзі шынымен бармай ана қалған кімдердің бәрі барады жаңағы режиссер жаңағы отец филаретті ойнаған жаңағы космос анау недегі бригададағы солардың бәрі барады бармай қояды Мамонов өзі енді бұның сұхбаттарын тыңдайтын болсаң бұл өзінше бір бөлек әңгіме енді маған өте қатты ұнайды иә маған да осы фильмнен кейін мен шынымен қарай бастадым өте қатты ұнады әсіресе жаңа бір тағы бір сөзі бар екен үйге келіп компьютерді қоспақ болдым сөйтсем үйде жарық жоқ екен сосын адамдарға айтады үйде жарықтың барлығын сөндіріп тастап ана пик бүкіл телефон ватсап иә қазіргі заманда бәрін сөндіріп тастап сол қараңғыда жатып ойланыңдаршы мен не үшін өмір сүріп жүрмін мен қайдан келдім мен қайда барам жалпы осы өмір сүріп өмірімдегі мән не мен жақсы нормальный адаммын ба жоқ әлде ілініп салынып жүрген біреумін ба деген сол айтқанда маған өте қатты әсер етті да жалпы сөздерінде сосын өзі ана үйінде жатып алып өзі айтады ғой мына адамда сондай бір нәрсе болады дейді да жаңағыдай мына бір сондай орта жасқа келген кезде бір ештеңе қызықсыз болып қалады дейді адамға шынымен де бәрінен бір түңіліп өмірден бәрінен бір түңіліп не үшін келдім деген сұрақ мазалайды дейді бұл өзі сондай адам болған ғой сол үйінің ішіне кіріп алып шықпай қойдым дейді да пәленбай уақытша Мамоновтың өзі айтып жатыр сөйтіп не үшін келдім мақсатым не мына дүниеге не қылып жүрмін деген сұрақ кәдімгідей қыс дейді ол қысқан кезде ол сенің наркотигіңнің ана бомбкасы ол далада қалады дейді да жаңағыдай кәдімгідей адам жынданып кетеді үйге ана бір кемпір ма біреу келіп жаңағыдай осыны осылай тамақ ал деген кезде айқайлап береді ғой жаңағыдай бар құры жоғал деп жаңағы
и сондай бір ешкімді көргім келмей бір сондай кез болады деп айтады. Сол кезде сүйтіп жүріп жаңағы сондай бір кездерде мен ана Құдай туралы іздеймін дейді да, бірақ ешқандай мәлімет жоқ қой енді. Шынымен де бұның ана дінді жек көретін себебі бар. Мына Толстойдың да, мына кімнің де, мына шіркеу жек көреді. Мына Анатолийда ше жаңағы Мамонтовта. Себебі бұлар маған мына нені көрсетпейді дейді да, жаңағы өмірдің мәнін. Барған кезде жаңағыдай сүйеуге салып береді дейді да, так мына иконаң, мына иконаға қарайсың да, осылай осылай шоқынасың, так мынау сенің нелерің жаңағыдай болды. Мына шіркеу, осы шіркеуге осындай уақытта келіп тұр, так мына садақаңды бересің, мына садақа ақша салатын жәшік дейді, соны ана көрсетіп береді дейді. Ал ары қарай мынандай шынайы жаңағыдай құдайды іздеу, өмірдің мәніне деген сияқты сұрақтарға жауап бермейді дейді. И сол үшін де бұл жаңағы шіркеуді ұнатпайтын себебі сол. Толстойдың да кезінде кетіп қалатын себебі сол негізі. Егер сұраққа жауап бермейтін болса, негізі осылай болады дейді. Жалпы осындай осындай нелер енді. Иә. Тамаша, өте керемет болды. Және Мамоновтың тағы бір ана сөз есіме түсіп тұр. Ана әсіресе енді әр адам әртүрлі болады ғой. Біреулер орта жастан асқаннан кейін де сақалы сапсиып отырып деп айтады ғой. Сол кезде де жастық кезіндегі кейбір қызық қуған дүниелерін сондай әлі бүйтіп күшті қылып айтып отырады ғой. Ой, осындай болды, осындай қыздар деген сияқты. Сол жерде ана Мамоновтың бір өмірінде болған бірі жаңа көңілдесінің бірі сондай хат жазған екен. Мамонов, Петр Мамонов маған келген кезде жолға тіпті ақшасы да болған жоқ, сосын ол неке сақинасын сатып сөйтіп маған келді деп. Сондай бір ерлік сияқты да, сондай ерлік сияқты айтып жатқан кезде Мамонов отырып айтады да, бұл жаңа блудство, бұл азғындық деп айтады да. И сол жер енді өте керемет та, бұл барып тұрған азғындық. Мен сондай азғын болдым, енді ол әйелдің ешқандай кінәсі жоқ, бірақ мен сондай азғын болдым, зинақор болдым, қаншама әйелді, қаншама қызды жылаттым, қаншама жаман дүниені істедім деп. Сол бүкіл өзінің өміріндегі болған жандай қара дақтар ма, соның барлығын ашық айтып отырады. Енді оған да ерлік керек қой, былайша айтқанда. Бұл да енді өткенде сізбен бір айтқан кезде психогигиена дейді ғой, сол жағынан да өте жақсы екен да. Сосын маған мына бір сөз ұнады. Журналист сұрақ қойып отырады, сіз отшельник, тақуа болып бүкіл өркениеттен, комфортный өмірден барлығын тастап кетіп қалдыңыз деп жатқанда, мен ешқайда кетіп қалған жоқпын дейді ғой, жаңа ауылда тұрып жатса да. Ол сендер кетіп қалғансыңдар, ана 25 этажға көтеріліп алып жаңағыдай не деп айтушы еді, соны ауызекі тілде куриный немене деуші еді, сондай ту тілімнің ұшында тұр, сондай 25 этажға отырып алып сендер кетіп қалғансыңдар. Былайша айтқанда, сендер сол құдайдан, мүмкін сол табиғаттан ажырап кеткенсіңдер дегенді айтқан болу керек. Мен ешқайда кеткен жоқпын дейді да, мен өз орнымдамын деп. Я, мен ауылда тұрып жатырмын, я, менің үлкен үйім бар, я, мен жерім бар, менің ақшам бар деп айтады да. Шындығында ақша да бұл жаман дүние емес, бірақ мотив қандай болу керек, соны айтады да, сол жер ұнады. Мотив маңызды. Былайша айтқанда, ниет, иә, біздің тілмен айтқанда. Иә. Сол қанша минут болды? Сөйлескен ұзақ болды. Иә, 1 сағаттан асып кетті. Бірақ өте жақсы әңгіме болды. Өте керемет болды. Тағы да мына жақта енді көп сұрақтар қойылып жатыр. Енді оның барлығы менің ойымша айтылып өтті деп ойлаймын. Отец Анатолийде дін жоқ, ода Құдай бар, оның сәждесі Құдайына деген құрметі сияқты дейді. Міне осы, иә, осы ойды айтып жатырмыз. Толстойдың исламды признавать еткені рас па екен дейді. Бұл туралы сіз айтып едіңіз ғой, мен оны сіздің эфиріңізден естігем. Толстойда иә, исламдың бұл қабылдамаған негізі. Просто бұл ана қарсы реакцияны туған ғой шіркеуге. Шіркеу бұны Толстойды ресми түрде діннен қуып шығады ғой. Жалпы мына христиан дінінде бұрыннан келе жатқан нәрсе бар, жаңағы отлучение церкви дейді ғой жаңағыдай. Иә, сол сияқты бұларды кәдімгі діннен шығарып жібереді. Жаңағы соны Толстой шығарып жіберген кезде бұны айтатын, болды енді мен шығып кеттім, мен мұсылман дей салыңдар деп айтатын. Сіз өзі айтқан, енді ол исламды қабылдау үшін оның кәлимасы болу керек, бес шарты болу керек деген сияқты, ол доктриналар бар ғой. Онда бір қабылданып қалмаған адам. Сондықтан негізі ол бізде жаңағы асыра айтып жібереді, ойбай Толстой исламды қабылдаған екен, Эйнштейн исламды қабылдаған екен, анау исламды қабылдаған екен деген бар ғой. Негізі ол нәрсе де жақсы нәрсе емес. Негізі атақты адамдардың бәрін бүркемелеп жаңағы исламды осылар қабылдап деп жаңағы ислам дінді жаңағыдай адамға былай көрсету, негізі дін отец Анатолийдің жаңағыдай іс әрекетімен көріну керек қой негізі.
жаңағыдай шіркеудің жағдайы әдемі бір киіммен, немесе бір әдемі жаңа атақты адамдармен, әдемі әдемі жаңа кітаптармен ол дін негізі таралмайды. Ол дін таза Құдайға шынайы отец Анатолий сияқты жыртық киім кисе де шынайы құлшылық қылған кезде ол сонысымен ол құмбы. Сондықтан да ол жерде көріп алып жаңа біреулер жазып жатыр екен енді шоқынып кетпейік мынаны тыңдағаннан кейін деп. Ол шоқыну бір не емес енді ол. Мен өзім мысалы бір қатты бір не қылған жоқпын. Ондай кереметтер, отец Анатолийдің кереметтері ислам дінінде өте көп ондай нәрсе. Мен айтсам ол қазір ол тоқталмайды. Дәл ондай кереметке жеткендер. Сондықтан бір ана тілді мына дінден асырып отырған жоқпыз. Біз жай ұқсастығын айтып отырық діндердің. Иә, дұрыс түсініңіздер. Мына жерде өте көп жаңағы жазулар болды. Немене отец деп отыр бұлар деген сияқты енді. Түрлі-түрлі енді түсінбестіктен айтып отыр деп ойлаймын. Айбек аға, айта бер. Бұлар діни несі ғой? Діни атауы ғой отец деген оларда өздерінде. Біз ол әке деп алсаң бізге келмейді. Иә. Сондықтан ол отец деген бұларда как мындай термин сияқты ғой енді. Айтылу керек отец деп. Асылхан мөлдір жазып жатыр. Айбек аға, апта сайын осылай жалғастырып тұрайық. Уақытыңыз бен мүмкіндігіңіз болса дейді. Талда өте ұнапты. Жоқ, жалғастыруға болады. Мен былай өзім бір жыл болды мен шықпағаным эфирге. Баяғы карантин кезінде бір рет шыққанбыз. Иә. Сізге жазып жатыр міне. Сіздің әңгімелеріңізді сағындық. Лев Толстойдың әңгімелерін переводтап талдаңызшы өтініш дейді. Иә, карантин кезінде сіз өте керемет эфирлер өткіздіңіз. Толстойдың шығармаларын жақсылап талдап адамдарға сондай жақсы жақсы әсер етті сол қазақша айтқан кезде. Иә, талдаймыз болашақта жоспарлас болады ғой. Мына жерде біреу жақсы пікір айтты. Негізі мен өзім мына несін пікірінше жалпы тихын дейді да жағдай негізі жай күнде кешірмейді дейді алдына барса. Құдай ол қызын негізі жаңа айтып жатыр ғой қызды не үшін ауру қылды деп ше. Соны жерде біреу жаз Гүлмер деген қызы мүсәпір болған кезде анау қызын келіп емдейді ғой сол кезде кешіріп тұр ғой негізі дұрыс айтып отыр егер ана қызы ауырмаса ана тихын оны кешпейтін еді не ол генерал ғой енді ол кешкен жоқ анау кіммен сөйлеп анау өзін айтып отырады ғой ойбай кезінде осындай капитан атқан бірдеңе деп отқанда жек көріп отырады ғой бүйтіп жаңағы иә сосын содан ақ әлі жүрегі қатып қалған жағдай несін кеспей отқаны ше сондықтан да оның ана шанс қалдырмай отыр ғой былай айтқанда құдайда иә қызын ауыр ана емдеді ақысына кешірім сұрау керек егер жай күнде келетін болса ол шын оны кешпес еді ол тихын ше шынымен де кешпеймін болатын еді иә сосын жаңағы тихын мен Анатолий отец Анатолийдің екеуін алып қарасаң отец Анатолий қылмыскер күнәһар болса да бәрібір оның мәртебесі Тихыннан жоғары болып тұр иә Тихынның иә Тихын құдайдан алыстап кеткен жүрегі қатайып қалған сондай қызмет атақ даңқ дегенге кетіп қалған ал отец Анатолий көмірдің үстіне жатып ұйықтай береді сондай иә осыны деймін да аха мына енді ау жақсы әңгіме болды жақсы әңгіме болды өте күшті болды символикалар өте керемет болды мен шын айтсам сол символикалар туралы мүлдем ойланбаппын жаңағы қайық тесіліп қалған кезде шелекті алып бүйтіп төгіп жатқанын өзіңнің күнәңді күн сайын секунд сайын минут сайын өзің алып тазалап отыру керексің деген символика түрінде берілгенін мысалы сіз арқылы естіп мен өте сондай тебіреніп кеттім шын айтсам қалай мықты берген ойланбайсың иә ойлана алмайсың енді өте каждый мен өзімде байқамаған символика болуы көріп шыққан кезде көріп не үшін ана кемені тесіп қойды қайықты не үшін анау баржа ана жерде әлі жатыр 30 жыл болды шіріген жоқ жаңағыдай деп бәрін ойланған кезде примерно білесің мына кашегар анау қартайған кезде де кашегар болып тұр әлі сол күйінше не үшін бұлар кашегар болып тұр біріншісінде кашегар болып тұрған кезде ол қорықты өлімнен жылап ал екіншісінде сол жоқ не үшін құдай тапты ол жерде иә құдай бар иә бас кезінде оны жек көріп кетесің ғой бір жиіркенішті сезім болады отец Анатолийға деген сол адамды өлтірген кезде қалайша өзінің өмірін құрбандыққа шалмай жаңағы өзінің жолдасын атып тастады деген ал одан кейін отец Анатолийді бүкіл жан жүрегіңмен жақсы көріп кетесің да
И сол жерде ана фильмде не туралы да билдирген айта кетсек, ана бир кыз келеди ғой аборт жасатууга, дайте мне благословение деп. Иә, аборт жасатууга келеди. Былай мен білмедім енді жалпы, бірақ мен білетінім мынау 74-ші жылы, енді бұл фильм 74-ші жылы болып отыр ғой оқиға. Примерно 74 қой, арада 30 жыл өтті, 74 деп айтады ғой енді. Негізі 70-ші жылы жалпы совет үкіметі аборт бойынша әлемде бірінші орынға шығып кеткен негізі, әлем бойынша. Бір нәрсені бергісі келді ма, білмеймін енді. Өйткені аборт деген ол жаңағыдай 70-ші жылдан бастап қой бұлар кететіні. Бұрын 36-шы жылға дейін аборттан бірінші орында болған совет үкіметі, кейін Сталин келеді де күшпен тоқтатады ғой абортты. Бірде бірін аборт жасатпайды, аборт жасатқандарды қудалайды. Кейін 53-ші жылы жылымық келеді, сөйтеді де 56-шы жылы Сталиннің бәрін алып тастайды ғой, сөйтіп өзгертеді, аборт күшейіп күшейіп 4-ші жылы қайтадан бірінші орынға шығып кетеді ғой совет үкіметі мына Брежневтің заманында. Мүмкін сондай нәрсені бергісі келді ма, че то былай неғыламадым енді, қатты түсе алмадым ол жеріне. Бірақ беруде ол бекерден бекер бермейді негізі, детальны береді ғой. Иә, және жаңа Мамонов та өзінің өмірінде сол аборт туралы өзі айтып жүр, насихаттайды екен, жаңағыдай мүлдем қарсы екенін білдіріп ше сол фильмнен кейін. Ал енді осы жақсы нотада эфирімізді сақтау үшін аяқтайық, иә, бекер сақтап үлгерейін, өйткені бір сағаттан асып кетті. Өте жақсы талдау болды, сізге көп рахмет. Басқа қырынан көрді деп ойлаймын, мен оқырмандарым осы остров фильмін біз басқа қырынан бүгін көріп жатырмыз, көрмегендер болса әлі де көріп алыңыздар. Енді бүгінгі талдаудан кейін сіздер уже мән беріп қарайсыздар да ана бүкіл символикасына. Сізге көп рахмет, келесі жол тағы да эфирде жүздесейік. Менің ойымша осындай рухани, осындай құндылыққа толы эфир адамдарға өте қажет деп ойлаймын, жаңа жазып жатыр, рухани шөлдеп қалыппыз деп. Сондықтан, иә, болса болашақта осындай фильмдер талдап тұруға болады, жаңағыдай Мастер и Маргаритан талдауға болады, егер көре алса. Иә, өзі 10 сериядан тұрады, маған ұнады өте қатты. Иә, Мастер и Маргаританы сол маған не тамай жатырмын да ана, сіз ана соңғысын айттыңыз ғой, сол соңғысында кім ойнай ма, Безруков ойнай ма, сол ма? Иә, Безруков ойнайды, бірақ ана нелердің бәрі айтады, актерлардың ішінде ең нашар ойнаған Безруков. Иә, сол жерде маған Безруковқа келдім де кішкене тоқта қалдым да, қалайша Безруков осылай дарынды актер, қандай дарынсыз ойнаған деп. Бірақ бәрі ана Мастер и Маргарита, менің ойымша кішкене біраз уақыт керек сияқты. Ау, иә, біраз уақыт керек, иә, біраз уақыт керек деп ойлаймын. Оның арасында сізбен алдында бір айтқан психогигиена, жалпы сондай бір жақсы қазіргі қоғамда өте қажетті көкейтесті бір тақырыптарды көтеріп жіберейік, қарсы болмасаңыз. Көтерсек болады, одан кейін мен бір жыл бұрын ана Толстойды талдаған шығармаларын, соларды мүмкін сіздің эфирде қайт, сіздің де енді мысалы оқырмандарыңыз бар ғой, олар оқыса Толстойды, сосын талдаса. Тамаша. Отец Сергей талдаған кезде мысалы нені, отец Сергей ме де, гигиена туралы айтатынбыз. Иә, yeah, иә. Yeah. Отец дьяволды. Дьяволды талдаса Толстойдың, сол кезде гигиенаны сол жерде айтуға болады. Мүмкін сол Толстойдың шығармасы сіздің эфирде. Иә. Yeah. Мүмкін сол кезде бір қызық. Аха. Иә, yeah, Толстойдың шығармасын, бір шығармасын алдап, алып сол менің эфирімде соған талдау жасап беріңіз. Енді өзіңіздің эфиріңізде де өте күшті талдадыңыз ғой, бірақ та әлі де тыңдамаған, көрмеген оқырмандар көп деп ойлаймын, және бұл артық етпейді. Көп рахмет онда сізге, әбеке. Енді осы қазір манифест сақтап қоямын, соның астына өздеріңіз қандай тақырыпта келесі жолы талдау, осындай сұхбат болғанын қалайсыздар, соны жаза өтсеңіздер екен. Көп рахмет сізге, Айбек. Жақсы, рахмет. Аха, сау болыңыз. Қайтып шығады мынадан. Иә, сіз өзіңіз шығып кетпесеңіз мен шығара алмаймын. А, жақсы, шықты. Аха. Ал қымбатты инста оқырмандар, сіздерге көп рахмет, уақыттарыңызды бөліп бір сағаттан астам осы эфирде отырғандарыңызға, соңына дейін болғандарыңызға, осында түрлі сұрақ жазғандарыңызға, ұсыныс жазғандарыңызға, лайк басқандарыңызға, жүректерді жолдағандарыңызға көп көп рахмет. Осы эфирді сақтап мен парақшама қойып қоямын, осының астына
осы эфирден қандай ой түйдіңіз, қандай жандай керемет бір ойлар ашылды, ойлар келді, соны жаза кетіңіздер, және қандай тақырыптың көтерілгенін қалайсыздар. Психологияға байланысты ма, логотерапияға байланысты ма, жоғалды шығармаларға жаңа Толстойдың шығармаларын айтып кеттіге, не туралы келесі жолы айтайық. Сондай ұсыныстарыңызды білдіріңіздер, міндетті түрде комментарий жолдаңыздар. Көп рахмет сіздерге, тікелей эфирде жүздескенше бәріңізге жақсылық тілеймін, амандық, саулық тілеймін. Жаңағы Отец Анатолийдің рөлін ойнаған Петр Мамонов айтпақшы, бір күні светтің бәрін өшіріп, жарықты өшіріп, телефонды өшіріп, пиқылдайтын дүниенің бәрін өшіріп, қараңғыда жатыңызда ойланыңыз. Мен не істеп жүрмін? Мен қайдан келдім, қайда бара жатырмын, жалпы мен қандай адаммын, ілініп салынып жүрген біреумін ба, бұл өмірде не істеп жүрмін деген сияқты сұрақтарды өздеріңізге қоюды ұмытпаңыздар. Көп рахмет, аман есен болыңыздар, сау болыңыздар.